ішіндегі біз үшін ең маңыздысы ол кино біз жалпы көк жәшіктен не көріп жүрміз қазақ фильмдерін көрермен қалай қабылдайды қазақ киносы кеше бүгін жай ғана кино емес қазақ мультипликациясы да бүгін талқылаймыз қымбатты телекөрермен армысыз ел арнада жаңа қадам сіздермен мен, мен жансерік Қазула. бүгін студия қонақтарымен таныстырып өтейін бүгін бізде режиссер продюсер журналист мұрат есжан кинопродюсер Айсауле әбілда қош келдіңіздер қазақстан республикасы ақпарат және қоғамдық даму министрлігінің басқарма башысы айбек теміров қазақстан республикасы мәдениет және спорт министрлігі кинематография басқармасының басшысы ғани мұратов қазақ анимация шығармашылық орталығының басшысы жәнібек оразалы Кино танушы еңлік егеубаева сондай қымбатты телекөрермен бізде бүгін қосымша қонақта арай медиа групп компаниясының атқарушы продюсері айымгүл орынбаева қош келдіңіздер кино теледраматург сценарист Айгүлі өмірбек және сценарист продюсер жанат жайлыбай баршаңызды бүгін студияда көргенімізге өте қуаныштымыз уақыт бөліп келгендеріңізге көп рахмет алдымен экранға зер салайық иә yeah, белгілі жазушы драматург әкім тарази бүгінгі киностудияға кіріп барсаң сол баяғы танваген мен ә, Лихтвагенді қызметтен шығаруға дайын отырған директорды көресің күрсінесің күйінесің күлесің күйзелесің бұл танваген Лихтвагендер деген кім деп отырған шығарсыз бұл екеуі де кино түсіруге қажетті машинаның аты ғой дейді киноның халі қинайды мені дейді міне бұл пікір енді белгілі жазушы әкім тарази жай айтпаған шығар шындығында да қазіргі киноның жағдайы дәл осындай ма деген сауал туындайды не айтасыздар қымбатты қонақтар жалпы тарихқа үңілетін болсақ бізде қазақстан бойынша мынау совет одағынан бері бір ғана киностудиямыз бар ол өзіміздің брендіміз Қазақ фильм акционерлік қоғамы немесе мынау орталық азиядағы ең ірі киностудия болып есептеледі себебі ол үлкен аумақты алып жатыр жер жағынан алматы қаласында және де өзінің техникалық жабдықтау жағынан ол ең бірінші орында тұратын киностудиялар бірі ретінде саналады бүгінгі таңда фильм киностудиясымен қатар көптеп мынау тәуелсіздік жылдарының ішінде жеке меншік кинокомпаниялар ашылды соның қатарында сол фильмдер түсіретін жаңа толғалар пайда болды режиссерлар жаңа актерлар сценаристер драматургтар сонымен қатар ә, бізде 19 жылдан бастап ы ә, тұңғыш рет ә, тәуелсіз жылдардың ішінде кинематография туралы заң қабылданды егер тарихқа үңілетін болсақ біз кинематография саласын мәдениет сала, заңның ішінде қарастыратын болатынбыз бір ғана бап қарастырылған болатын 19 жылға дейін сондықтан да біраз қиындаушылықтар да болды мынау жаңа жобаларды жүзеге асыруда сондықтан да бірден бір себеп ол жаңа заңды қабылдау болып табылады бүгінгі таңда кинематография туралы заңға біз жиырма екінші жиырма қыркүйек күні президентіміз өзгерістерге қол қойды сол заңға себебі жалпы сала бір орында тұрмайтын сала ол Үл кәдімгідей үлкен конвейер үлкен бір индустрия сондықтан да ал білеміз бәріміз мынау индустрия ол бір орында тұрмайды әрдайым жаңа жаңа ә, леп пайда болады соған біз қалыспау үшін осы өзгерістерді енгіздік жаңадан ал егер нақты бір ә, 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 статистикаға келетін болсақ Үгі. бізде 19 тоғызыншы жылы жаңадан мынау ә, мемлекеттік бюджетті ә, фильмдерді түсіруге бөлінетін мемлекет бюджетті ә, жүзеге асыратын ұйым ә, пайда болды ол ә, ұлттық киноны қолдау мемлекеттік орталығы деп аталады ә, бұл орталық бір біркелкі Ә, оператор болып табылады мынау қаржылық қолдау мәселесі жағынан ә, бұрынғы кездерде бізде егер қазақ фильм өз шешетін болатын болса ә, қандай фильмді түсіру керек екенін өзінің ішінде жаңаы кішігірім ә, эксперттік ә, ә, жаңағы кеңес болатын ал бүгінгі таңда мынау орталықтың ішінде ұлттық киноны қолдау орталығының ішінде арнайы үкімет ә, қаулысымен он ә, бес адамнан тұратын ә, танымал кино саласындағы тұлғалардан тұратын ә, эксперттік кеңес бекітілген болатын Соларға, солардың назарына арнайы пичинг ұйымдастырылып ә, ашық конкурс дейміз ғой ашық конкурс ұйымдастырылып қалаған мынау кино түсірем деген ә, киноның ішінде әрине саласы көп қой бөлінеді анимация бар документалдық ә, фильмдер бар эксперттік кеңестің шешімімен ары қарай іріктеліп фильмдер ә, мемлекеттік қолдауға үміткер болып табылады бұл ауқымды фильмдерді айтып жатсыз толық метражды телехикаялардың жай күйі қалай жалпы қазақ киносына қандай ә, баға бересіздер мәке енді ә, жаңағы әңгімеге байланысты айтатын болсақ бізде ага. сериалдарды негізі киноға қоспайды ол бөлек сериалдар иә yeah, ол телевизиялық өнімдер қатарына жатады да соған сәйкес көзқарас та солай оған ага. сондықтан қалай қалай нақты то есть яғни жаңағы мемлекеттік қолдау ұлттық киноны қолдау орталығы сериалдарды қаржыландырумен айналыспайды мңа hmm. ә... қазақфильмді айтыпватыр mm -hmm. қазақфильмнің ешқандай мысалы көмегі жоқ та ол сериалдарға олар кәдімгі коммерциялық ұйым монополист болып алған оы енді жалпы айтыпватырсыз ғой mm -hmm. ол бәрі білет ақпаратты қазір зачем ұзақ тыңдаймыз мысалға ол бәрі біледі кинофондтан қаржыландыры не бір мәселені айтып соны жаңа айтыпватыр заң қарастырдық бүйттік енді жалпыға ортақ ақпараттарды айтып беріватыр да газеттің бетіне бет шыққан құқсап ше ал шындығында ол не мәселе бар ол жерде соны талқылау керек сияқты бұл бағдарламада Үгі. ол бар ақпаратты бәріңіз оқып аласыздар деп ойлаймын не жаңалық болып жатқанын не өзгерістер болыватқанын заңда бірақ меніңше мысалға қазақфильмнің ешқандай көмегі жоқ сериалдарға әсіре сериал онсыз да бюджеті аз өнім бірақ сериал тез на, нарыққа шығатын өнім мысалға бүгін бастадың ба тоғыз айдың ішінде өнімді әкелесің дайындап тоғыз айдың ішінде ол өніммен таныс болады ал үлкен кино екі жылда шыға ма үш жылда оған дұрыс ол солай жаса алу керек мен дұрыс емес демеймін оның жолын Үм. бірақ ол нарыққа кеш шығады сонда белгілі бір адамдар мысалы ғұламалар туралы тарихи тұлғалар туралы ақпаратты сериал бірінші береді және де кім бүкіл қазақстанның шетіне дейін тарайтын не тегін сериал каналдар, -каналдар арқылы иә yeah? мысалы фильмге барсаң бір жетім баланың несі сияқты жүресің да жалпы не ғылып и кәдімгі коммерциялық ұйым ол фильм коммерциялық ұйым кәдімгідей біз жылына үш төрт миллиондап киімге арендаға төлейміз сосын айтамыз біз сериалмыз осындай былтыр Үм. мысалға барып ахмет байтұрсынұлы туралы түсіргелі жатыр -турал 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 тмына шамамыз жетпейді ол даже өнім қазақ фильмде киімдер өз өзін ақтап қойған киімдер ол киімдерді жаңартпаған соншалық анау әскери киім алсаң қысқарып қалған ғой ана үлкен орыстарға сыймайды да ол киім бірақ оның күндігін есептегенде бәленбай шығады енді күніне аз қойып қойғанмен тоғыз жүз теңге мың теңгеден мен ол жо, ә, біз отыз күнге алуымыз мүмкін он бес yeah. күнге алуымыз мүмкін басқа жаққа барып түсіреміз ауылдық жерге барып түсіреміз мысалға mm -hmm. сондай күнге алған кезде ол үлкен сумма шығады да миллионнан аса кәдімгі екі үш миллиондап жылына төлейміз міне мен үш жыл сериал түсіріп келе жатырмын ешқандай бізге көмегі жоқ та сонда біз біз қазақфильм бір өз әлемінше басқа бір киноны дамытып жатыр біз бір ө, басқа бір әлемде жүрген сияқтымыз былай келгенде қазірен... фильм жалпы өзі бір бір берекесіз бір орталыққа айналған сияқты өйткені ы соңғы бір директор да алмайды одан қалса ол жерде дұрыс президент те бармайды әйтеуір ы ақан сатаев жақында ғана кетті ғой өз қызметінен иә босатты жоқ мысалы кино туралы заңда неге соны неге өндірістегі компанияларды шақырып ы информация білмеді үлкен киноның мамандарын жинап алды да құр талқылады да мысалы мен ешқашан қатысып көрген емеспін менің бірінші мамандығым заңгер екінші маманым продюсер жоқ ол неден шығады ол сериал деген жалпы кино біз негізі мына бұ, бағдарламаға қатыспауымыз керек mm -hmm. бұл сериалдар олар сериал сериал жасаушылар ол екінші сорт жоқ мәке біздің сол, біздің ондай. мақсатымыз иә жоқ содан шығатын нәрсе сол көзқарастан шығатын нәрсе сол көзқарастан шығатын болғаннан кейін қазақ фильм сериалдарға көмектеспейді жоқ қазақ фильм ана кино туралы заң кино туралы заң сериалға қатысы жоқ иә иә солай қатысы жоқ осы жерде айтып кетсеңи бола ма иә мынау әріптестеріміз тыңдап жатырмыз ғой әрине сериал бүгінгі таңда әрине біздің ал, ә, алдағы уақыт бұрынғы кездері біз түсірмеген жоқпыз ал ыы осы жиырма тоғызыншы қабылданған заңның ішінде біз арнайы киносериал деген ұғымды енгіздік ендігі таңда біз киносериал және киноспектакльге ә, тапсырыс жасай да аламыз яғни ә, мемлекеттік киноорталығы киносериалдарға ыы ә, былай айтамыз өтінішті қабылдай алады бұл заң бекітілді ма бекітілді жиырма күні президент қол қойды өзгеріс енгіздік мен мхменалс болады ма иә әлбетте жаңағы біз әкім ағаның айтқан сөзінен шығып отыр ғой бұн әңгіме бәрі ол кісінің соңғы сөзінде жазылған сөзінде айтылады мені киноның тағдыры алаңдатады дейді ол жерде ол экономикалық жағдай деп тұрған жоқ ыыы әкім аға көптеген ыыы тамаша көркем сурет фильмдердің сценаристі болды ең алғашқысы оның тұлпардың қызы деп аталады мәжіт бегалин режиссер ыыы сол кезде ол жердегі қатты көзге көрінген режиссура поэтика және киносценарист киосценаристің еңбегі яғни наратив өте жақсы бір деңгейге шыққан еді мхм ә, бұл нәрселер ыыы үзіліп қалды да тоқсаныншы жылдар пайда болды тағы да үзіліп енді ол нәрсені біз таппай жатырмыз Үх. ол кісінің киноны алаңдатады деген бізге ақша бермейді деген нәрсе емес ішіндегі мен кинотанушы болғаннан кейін киноның мазмұнын айтамын енді еңілі кешіріңіз егерде дұрыс ақша төленбесе ол жерден біз не күтеміз? ол кез келген дүние қазір ақшаға келіп жақсы маман жақсы идеологияны қалыптастыратын сценарист жақсы мықты режиссерлар оның барлығы түгелдей ол ақшаға тегін жүрмейді ғой олардың барлығы енді әкім аға ол саясаткер емес қой ол кісі өнер ретінде айтып отыр бірақ а? кино негізі кино ақшасы шықпайды ешқашан ғолдар. бірақ ә, бұл кісінің айтып ватқаны орынды себебі үлкен кинода ақша бар үлкен киноның ақшасы ондай бір аз емес бейшара болып жатқан жоқ мысалға қа, кез келген үлкен киноны қарасаңыздар бюджетін қарасаңыздар Ба, жоқтықтан қиналып жатқан жоқ иә yeah. мүмкін yeah. маркетинг жағына кейін тасымалдауына жетпей қалып жатқан шығар бірақ мазмұн жағынан дұрыс айтып жатыр yeah. неге сонша бөлініп жатыр осы кезге дейін жаңа кинофонд бөлек құрылды қазақфильм жалғыз мада, керемет жалғыз біздің неміз дағы деп айтып жатыр бірақ неге бір ұлттық а yeah. сусындайтын бір кино осы кезге шықпады иә yeah. ол сұрақ кімге екенін мен білмеймін бірақ сол сұрақ менде бар мхм mm -hmm. әлбетте әлбетте иә yeah. айгүл қосылып отырыңыз жаңа айсұлу ханым айтып жатыр ғой расымен де біз бір қазақстанда та да бір екі әлем сияқты бөлініп бөлініп алған деп жатыр деп иә шынымен де бізде жаңағы тапсырыспен түсірілетін фильмдер бар жаңағы коммерциялық фильмдер бар иә телесериалдар бөлек орынға шығып кетті біз расымен де бізде кино жасаушы мамандарда жауапкершілік жетіспейді мысалы еңлік айтып жатыр жаңағы мазмұнын айтып а мазмұнын меңзеп тұр деп бұл сөзде сіз айтасыз ақша жерде қандай фильм күтеміз деп негізінде ақшада ақшаға көп нәрсе тірелмейді неге себебі оған дәлел біздің коммерциялық фильмдер мен авторлық фильмдер авторлық фильм өкілдерін алып қарасаңыздар бюджет аз мүлдем өз қалталарынан алады қарызға батады анадан сұрайды мынадан сұрайды сөйтіп жүріп үлкен үлкен шедеврлар туғызған өкінішке орай оны біздің көрермендер білмейді авторлық кино не екенін түсінбейді ал біздің авторлық кино бізді қазіргі әлемдік кино индустриясына ә, индустриясында әлемдік кино аренада танытып жүрген ең негізгі фильмдердің бірі оған иә yeah, оған дәлел серік апырмов эмир, эмир байғазин кешегі жаңағы нариман төребаевтар ә, сол фильм фильмдерді біз өкінішке орай жаңағы көпшілікке і ә, таныта алмаймыз бізде ә, жаңағы жарнама жоқ және Әгіріп, көрірмені... осы авторлық фильмдерді айтып жатырсыз ғой енді қанша еңбек ы төгіліп жатыр қанша тер төгіліп жатыр деп осы фильмдердің жарнамалық негізіне де тоқталып өтіңізші жалпы еліміздің ішімізде халықта көрермендер көріп жатыр ма сол фильмдерді біздің көрермен ондай фильмдерді көрмейді себебі себебі енді қатты айтылған емес ә, кішкене көрерменнің деңгейі иә талғамыә сол фильмдерді игере алмайды мысалы ыы сіздер білсеңіздер біздің елімізде жыл сайын деген кинофестивальдер өтеді иә ол кинофестивальдерде қысқа метражды болсын толық метражды болсын фильмдер Ө, көрсетіледі ол жерде жас режиссерлар бар ол жерде ә, жаңағы мен айтқан режиссерлардың фильмдерінің өзі сондай і ә, іріктеуден өтіп барып әлемдік деңгейге көтерілген Ү -ү. ал ол фильмдерді біз кинотеатрдан көрсетсек өкінішке орай көрермен келмейді Бармай. себебі түсінбейді оларға мынау қазіргі мынау экрандағы ә, коммерциялық фильмдер иә ақша жасау үшін жасалып жатқан киноны өнер емес кинобизнеске айналдырған өкінішке орай бізде режиссерлар да киножасаушылар да қаптап жүр қазір Өші? Өші бір, ек, бір екі мәселе былай негізі киноның проблемасы өте көп Ү -ү. оны қазір тізетін болсақ бір бағдарлама жетпейді оған екеу арнаймыз үшеу арнаймыз мәке уақыт бар иә он оны айта бергеннен де ол шешілмейді ә? ол ә? біреу қаржыны айтады ол да дұрыс ә, біреу сапаны айтады ол да дұрыс біреу маманды айтуы мүмкін ол да дұрыс біреу уақытты айтуы мүмкін ол да дұрыс бірақ ойланып келген кезде меніңше ә, бір екі мәселе ол өте маңызды болып тұрған екі мәселе менің өзім бір пайымымда ол біріншіден көрермен мәселесі жаңа кім айгүл замандасымыз дұрыс айтыватыр да мысалға ютубты ашып қарасаңыз ол жарнамасы да жоқ х ага. бірақ өте арзан қол ә, мысалға актерлық ойыны да нашар сценарийі де нашар ә, тіпті мына бейнесі нашар дүниелер миллиондап просмотр жинап жатады мхм неге екенін білмейсіз мүмкін бір әншілер ойнап жүргеннен кейін ба мүмкін жеңіл дүние болғаннан кейін ба жеңіл ойландырмайтын дүние болғаннан кейін ол қазақстанда ғана емес ол бүкіл бүкіл әлемде солай Ә, ана дурақты түсірген ә, кім деген режиссер бар юрий быков ол ол мысалға ресейде модный емес оның фильмдері өзін ақтамайды бірақ ол мен ойлаймын ол, ол, ол әлемдік деңгейдегі режиссер сондықтан ол ресейде де ол шетелде де сол проблема бірақ мынау халқы ә, көп елдердің бір бақыты оларда аз пайыздың өзі көп көрермен құрайды да и ә, ә, ал бізде өзіміз азбыз оның ішінде оның ішінде аз дегені ол тіпті бір тамшы сияқты нәрсе болады сондықтан ол жаңағыдай өткенде бір авторлық фильмге бардық екі ақ адам отырып көрдік ол ол фильмдерге бармайды жарнама жасасаңыз да ол фильмдер өз өзін ақтамайды енді екінші бір мәселе ә, біз ә, бізде ашық ә, айту ә, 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 керек шәкен айманов абдулла қарсақбаев мәжит бегалиндерден кейін ол мектеп үзіліп қалды халықтық кино ұлттық кино деген нәрсе тоқтады оның орнына жаңа толқын басты басқа келді иә мықты мықты аға буын болған шығар бірақ таза халықты кино жалғасқан жоқ оның аяғы жаңағы голливудтық үлгідегі индустрияға ұласып кетті да ортасында қазақ көретін нәрсе жоқ болып қалды yeah. жаңа сіз айтып отқан әділхан болсын эмир болсын енді ренжімесін олар қазақ көретін кино түсірген жоқ мейлі авторлық болса да бізде әлі танылмаған тұлғалар бар жүсіпбек ыыы ә, экранизацияланды ә, ма ахметтің өзін енді үлкен кино экранизациялапватыр былтыр бірінші рет шықты экранға түрі иә халық балалар танымайды әлі кім иә yeah. мұқағали кім бір бала айтады ғой төреғали мақатаев деген сияқты төреғали жақсырақ таниды yeah. да мұқағалиғе қарағанда ал сондай заманда жеке автордың жеке амбициясын қанағаттандыру қаншалықты орынды деп сіздер жеке сөз кезегін алайыншы мен сіздерді жақсы түсініп отырмын бағанадан бері сіздердің негізгі ішкі ж айғайларыңыз осы телесериалдар туралы болып отыр ғой тура сіздер кешкен көңіл күйді осыдан он жыл бұрын бізде бастап кешкенбіз өте жапамен жасалады бір ол кезде бес минут он минут шығару бір жыл уақыт қажет қылады бүкіл телеарналарға кіріп продюсер ретінде есіктерін қағып шыққанбыз сол кезде бір жыл сендердікін күткенше мынанша бюджетк оданша біз 20 отыз серияны алып дайын сатып алып аударып бере салып экран уақытын толтырған сол пайдалы деген талай біреудің иә біреудің қаңсығы біреудің тансығы дейм ме қалай сондай бірақ ол керек нәрсе яғни балаң үшін өзің нәрсені аямауың керексің тура сол сияқты анимациядан аямау керексің депту бірақ қазақ фильмінің ең үлкен жақсы мүмкіндік сол біз фильм арқылы көтерілдік қазақ анимациясы өйткені қысқа он минуттық жылына төрт бес фильм шығарып отыр сол арқылы да шықты да сапа түзелді түзелді деңгейде көріне бастады балапан телеарнасы ашылып сол арқылы сұраныс болды үздіксіз жыл сайын тұрақты сосын біз кейін қауымдастық құрдық мүмкіндіктерімізді айттық ыы небір талантты жастарда өздерін дәлелдеп көрсетті шетелден заказ алып өз қазақстанда істейтін аниматорлар мысалы үшін бізде қазақтың жас жігіттері америкадан ресейден еуропадан небір маңызды анимациялық жобаларда жұмыс істеп жүр жеке аниматор ретінде бірақ жүлделер алып жатқандар да бар сосын ең соңында айтпақшы нәрсем кейін біз қауымдастық құрды, ұсыныстар жасадық әлгі ә, бі, ең бі, басты нәрсе бюджетте мамандарда емес жүйе керек яғни ол жүйе мемлекет ме ме өз қамқорлығына алмайынша ы иә балапан телеарнасын ашты ғой сол сияқты бір сериалдардың арнайы бір телеарнасын ашпайынша не болмаса ә, сол ә, сериалдар ә, қа, ә, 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 деректі фильмдердің дейміз ғой сол сияқты сериалдардың ә, режиссерлары сценаристері басқаша ғой игровой кино анимациялық кино деген солардың бір қауымдастық бірлестігі ме соға нәрселер болып бір форумдар өткізіп сосын барып мемлекетке ұсыныс жасау керек сонда барып ол мемлекет жаңегі заңға кіргізеді арнайы бағыт бағдар бұрып жетекшілік етеді деген сияқты сондай нәрсе керек өйткені кинофондқа келетін болса, сериалдар енді көбінде қазақ қазақфильмге ренжіп жатысыздар ғой шәкен айманов атындағы ол бізде қара бірақ оның күйі де сіздерікімен ұқсас өйткені қазақ де кино түсіру үшін кинофондқа ұсыныс жасайды біз <ула> мына мына жобаларды Мы ұсынайық осы қаржыландырыңдар алып жатыр өйткені қазақфильмді жауып тастауға келмейді ғой қаншама база мұрға, бар, бар техника бар не бар деген сияқты техника бар жауып тастамау керек оны иәа крека иә иә енді қос министрлік өкіліне сұрақ қояйыншы иә екеуіңізге ортақ сауал болсын жалпы кино болсын телесериал болсын анимациялық фильмдер болсын анимациялық мультфильмдер болсын бұның барлығы таяп келгенде саяп келгенде бұның барлығы бұл бұл пропагандалық құрал бір арнайы бір идеологиялық негізі күш қой мықты қару ғой сонда біздің іі ә, қазіргі көрермендер не көріп отыр бизнес көріп отыр ма жоқ әлде кино көріп отыр ма жоқ идеология алып отыр ма не істеп отырмыз жалпы біз қазіргі сәтте ыы ә, жаңа айтып жатыр ғой бізде қазіргі ә, арзан қол дүниелер ы ә, қаптап кетті деп негізі біздің мақсат осы министрліктің мақсаты негізі сол яғни жастарды әркімнің аудиториясы бар ғой қазір жастар бізде барлығымыз ютубтан көреміз яғни ютубтан өзімізге ыңғайлы көңіл күйді көтеретін ыыы шынын айтқан кезде арзанқыл заттарды көремізбар ютубта иә қолжетімді ал енді Сег... жаңағы айтып жатқан тарихи мелодрамалық сериалдардың мақсаты негізі түсірілген ол яғни көрермендерді жаңа бір сатыға жоғарыға көтеру Mm -hmm. яғни олардың сапасы жоғары одан кейін соларға ә, жасайтын ә, идеологиялық дүниелерді яғни тарихымыз салт дәстүріміз дініміз барлығын сол арқылы жаңа бір жеткізу ә, мақсатын сол негізі mm -hmm. сол үшін жыл сайын негізі жаңа ә, айтып атқандай ә, министрлік тарапынан және мемлекеттік тапсырма аясында мемлекеттік ақпарат тапсырыс аясында ә, сериалдар ә, дайындалып ә, жеткізіліп отырады неге mm бюджет -hmm. аз бюджет негізі бюджет неге аз бюджет өйткені жыл сайын бізде ақша бөлінеді бірақ тақырыптар әртүрлі ғой мысалы тарихи сериалдарға беру керек одан кейін отбасылық құндылықтарға мән беру керек одан кейін салт дәстүрге байланысты ауылдың өміріне байланысты қарапайым ыыы ә, дәрігер мен қарапайым құқық қорғау органдар қызметтері бар олара ә, жалпы алынып бөлініп кеткен кезде мүмкін ол жерде тарихи сериалдарға сәл аз аздай бөлініп қалады бірақ дегенмен де мысалы, салыстырған кезде ыыы айтып жатыр ғой былтырдан бастап мысалы тарихи сериалдарға ақша бөлініватыр деп ыыы былтырғымен биылғыны салыстырғанда негізі ақша сәл үлкендеу бөлінеді өйткені ә, біз ә, қазір түсініп отырмыз мысалы тарихи сериалдарға ә, түсірілген кезде ол жерге ә, тарихи объектілер салу керек ә, жаңа айтып ватқан киім кешектер ә, дайындау керек арнайы орындар дайындау керек соның барлығына қосымша қаржы керек сол үшін тарихи сериалда былтырғымен салыстырған кезде кәдімгі жүз он жүз отыз пайызға дейін көтерілді деп айта аламын бұл жерде нақты ал енді ә, идеология құрал ретінде айтып жатырсыз ғой Ә, телесериалдар бойынша мысалы арнайы бір ә, арналар ашу керек деген сияқты бұл барлық телесериалдардың негізгі ә, көгілдір экран яғни барлық республикалық арналардан көрсетіледі әрбір арна, ә, заказ беруші арнадан одан кейін міндетті түрде ютуб яғни әлеуметтік желілерге салынады бұл да бір өзіміздің отандық контенттің яғни ютуб желісіндегі отандық контент пен отандық өнімдердің үлесін арттыруға өз септігін тигізеді ә, ол жыл сайын тұрақты түрде тарихи жаңа басқа да сериалдар түсіріліп отыра алады біріншіден ол жерде шынын айтқан кезде бюджетке тірелген кезде ол коммерциялық арналар мысалы мысал ретінде келтірейін не үшін өйткені жаңа дүние жасау дайын дүние сатып алудан екеуінің айырмашылығы үлкен мысалы жаңа дүние қазір айтып жатырмыз ғой бюджетке келген кезде бір мысалы бір сериалды жасау ол мысалы 5 миллионнан 20 миллионға дейін түссе ал сол орнына ол бір серия жасау ал сіз ойлаңыз ол жерде бір серия емес он ә, әрбір сериал кемінде 10-12 сериядан тұру керек өйткені кемі кемі да а, сол кезде ал ол мысалы елу 80 миллионның орына, орнына сіз толық түрде шетелдік ә, елдерден толық түрде мысалы ол жерде бес алты он шақты сериал сатып аласыз яғни оның әрбір сериясын қоса есептеген кезде сол үшін ә, дайын дүниеі сатып алып өзінің эфирін жауып салған оңай ыңғайлы сол үшін де анау мемлекеттік ақпарат тапсырыс аясында біз постоянноыы тұрақты түрде осы ә, имна именно ә, мемлекеттік емес телеарналарға сериалдық өнімдер заказ береміз және оларға міндетті түрде көрсетеміз келесі жылы мысалы бір жыл ғана оны түсіріп бір жыл ғана эфирден емес одан кейінгі келесі жылдарда оны міндетті түрде де көрсету керек өйткені ә, бір жасалған нәрсені ол қайта қайта көрсетсе яғни оның тиімділігі артылады сол үшін ол үші жерде осы бюджетке келген кезде иә мысалы біздің ә, мемлекетіміздегі сериалдың құны шынымен айтқан кезде жаңағы әріптестерімен келісемі шетелдік елдермен салыстырған кезде бірнеше құны. есе төмен мысалы ресейлік телеаналдардан олар бір серияның құны жәр ситкомды алып отқан кезде тоқсан жүз жиырма долларға түседі ал енді голливудтікі одан жоғары деп айта аламын сол үшін ал енді бізде де қазір мысалы бюджет жоқ деп ыыы ә, ә, шетелмен салыстырып отырып бізде бюджет жоқ ы ә, мынау кем бізде қаржы жоқ деп отыруға болмайды яғни қолдағы ә, бар дүниені қолдағы бар ақшаға яғни сериалдар өнімдер ә, телевизиялық өнімдер дайындауымыз керек ол жерде бармен базар дейсіз ғой иә жансерік айтса бола ма әлбетте мысалы біз барлығымыз бюджет туралы айтып жатырмыз ғой негізінде киноның менің ойымша бірінші мазмұнына мән берген дұрыс сияқты өйткені ә. сіздер қанша бюджет бөліп жаңа жаңағы ақшасын көбейтіп тіпті жаңа қолдауды көрсетіп жатқан де ол фильмнің сапасына мазмұнына ондағы жұмыс істеген жаңағы мамандардың өз ісіне деген жауапкершілігіне іі ә, әсер етпейді ғой мысалы осы жағынан қарастыру керек сияқты мысалы жаңа мұрат аға айтып жатыр расымен де көрерменнің талғамы жаңа басқаша деген сияқты мен ойлаймын көрерменнің талғамына біз әсер ете ет, аламыз деп өйткені жаңа жыламаған балаға не жоқ деген сияқты біз өзімізден жаңа кино жасаушылар ә, біз кино жасаймыз деп керісінше көрерменге қиянат жасап жатқан сияқтымыз коммерциялық андай қоқысты беріп енді қатты айтқан кезде иә сол үшін мен ойлаймын ы көрерменнің талғамын қалыптастыру үшін кино жасаушылар бірінші өздерінен бастау керек сияқты сапалы контент ұсынып бастау керек ал көрермен ол жаңағы үнемі айналып тұратын үлкен комбайн сияқты да оған не салсаң да ол жұта береді жұта береді сол сияқты ол қазіргі біздің беріп жатқан коммерциялық фильмдерімізді ешқандай бізге қарсылықсыз қабылдап жатыр ал мынандай нәрсе бар да бюджетке тікелей байланысты сериал болсын кино болсын бюджетке байланысты ешкім қайырымдылықпен айналыспайды иә шыны керек енді қараңыз бюджет қаншалықты көп болады сол проектке соншалықты сценарист алына алады иә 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 алынады редакторлар алынады бізде бір сериалға қазір біз білеміз ғой мұрат аға сіз ұлттық арнаға біз неге хабарға жазып жүрік ктк ға жазып жүрдік қой бір сериалға әрі кетсе екі сценарист қана отырып жаза аламыз одан басқа ақша жоқ бірақ енді шетелмен салыстырып жатыр ғой ақыры жай ғана анау исуф мироғұлыны алайықшы баяғыда көрдік қой иә түркия бір ғана исуф мироғұлының өзінің образын төрт әйел жасаған он соңында джентльмен қылып еркек жасай алмайды сол үшін әйелдер жазған оның образын х сол сияқты бізде әнді бағана ютубта шығып жатқан ә, веб сериалдар бар ғой веб сериалдардың ә, ыыы группасын мен білем біз қатыстық оған сценарийдің mm -hmm. ол жерде бір веб -сериал, сериалдың сценарный группасында жеті сегіз он автор отырады mm -hmm. оның барлығы тегін жұмыс істей береді өйткені олар тойға шығып жүрген балалар көбісі жайдарменнен келген балалар олар он адам отырады да жаза береді жасай береді mm -hmm. әр сериясын бөліп бөліп жеке жеке кейіпкердің диалогын жазатын балалар бар қазір mm -hmm. сондай нәрселер бірақ дәл телеарнаның ә, ыыы ә, тапсырысымен түсіріліп жатқан сериалдардың Ә, бюджеті өте аз сондықтан оның бюджетіне қарай сапасы да келеді сен қысқа бюджетке өте жақсы оператор өте жақсы техника ала алмайсың қанша мысалы америка ғой енді негізгі қазіргі киноның көшбасы боып саналады ғой олар кәдімгі оны бизнес деп үйретеді да бізде бір бизнестен қорқушылық бар да киноны бизнес қылып жіберді деп айтуға мен келіспеймін жаңаы кім ханым айтып жатыр ғой айгүл ханым мен мысалы келіспеймін кино бизнес ол бөлек кино коммерциялық кино деген о бастан бар ең құрмағанда коммерциялық киноны алға шыға берсін мен қуанам мысалға нұрлан қоянбаев қол шапалақтауға тұратын азамат деп ойлаймын себебі өзінің бюджетіне өзі коммерциялық киноның жолын жасап шыққан азамат енді ал ал ә, киноны бизнес емес ақша маңызды емес дейсіздер сценарист жазады иә көсіліп ә -Ә. Міселға, мұрат жазады мен мына жерде бірдеңе жарылсын ә, міржақып келеатқанда бірдеңе қылсын ат аунап кетсін дейді атты аунату үшін каскадер жалдау керек ол каскадер ә, <laughs> профессиональный каскадер болу керек анау мынау қойшы бала аунамайды аттан yeah. ол қойшы баланың қолын сындырып алса бүкіл компания жауап береді сосын мен айтам барып кешір мұрат мына жерде атты ауната алмаймын деймін сен алып таста сосын бұл жазады именно міржақтың жаңағы или болмса ахметтің аты мынандай болсын шекесінде бірдеңесі болсын ол бірдеңе деп атын еркелесін сосын мен айтамын кешір саған әлемнің ішінде ондай атты мен таба алмаймын өйткені ол аттың құны мынандай сен одан да арзан бір анау бір таныстан ала салатын бір арзан атты ауыстырайық иә сосын арбаны <coughs> <жазап, coughs> өлтіріп арба болу керек ол арба құмның ортасында әлиханды алып келе жатыр деп мысалға uh -huh. ол арбаны жалдау жүз елу мың қазір өзінен жалдауынан бөлек ә, жаңағы оны апару машинаға салып апарудың өзі жалдаудың құнымен тең оны сен алматының ішінде түсіре алмайсың локациямыз үш жүз километр жерде арбаға бір жүз елу мың жалдауына бір жүз елу мың төлеп үш жүз мыңға апарасың бір құмның ортасына келе жатқан сахна үшін uh -huh. сосын мен айтамын мұрат кешір арбада түспей ақ қойса болмайды ма деп шығамын мысалға д түспей ақ қойсын да жаяу келе берсін ол кезде де жаяу жүрген ғой деп мен көндіремін потому что мен шамама қарап отырмын ертең жабылмай қалатын налог бар төленбей қалатын ақша бар, сосын жаңа yeah, сосын жаңаы ағамыз айтып отыр ғой ыыы ө... айтып айтыватыр да өсіп жатыр ақша өспей жатқан жоқ оны өтірік айтуға болмайды бірақ инфляция жұтып қойып жатыр бюджет да қосылып жатыр дейді сіздердің қосылған бюджетке инфляцияның қасында сіздердің қосылған бюджет шамасы келмей жатыр мысалға мен былтыр ғана ахмет жасадық биыл іміржақып иә биыл бе, былтыр шыққан командаға звондаймын бәрінің айтатыны қант қымбаттап кетті біз былтырғы бағаға шыға алмаймыз кешіріңіз дейді ал енді мен кімді художник керек суретші керек костюмер керек олардың бәрі былтыр бағаға шыққан жоқ биыл ахмет ұлт ұстазы үшін осы бір екі кісіге бір қол шапалақтап қояйықшы бұл бізге керекті дүние ғой негізі мен өзім бар ғой осы сериалды мынау ана юutubeта енді әртүрлі нәрсе көреміз ғой а жеңіл желпі бірақ мен ахмет ұлт ұстазын екі күнде түнделетіп отырып көріп тастадым мәке өте мықты өнім енді одан кейін ә, мен сізді көрмедім ғой деймін шамасы презентациясын жасадыңыздар дегенмен де дәл осындай сериалдар дәл осындай ұлтты дүниелерге сіздердің жандарыңыз ашып еңбек етіп жүрген сіздердің командаларыңызға көп рахмет ерекше қол шапалақтап біз алғыс айтамыз сіздерге Енді... адам бар ғой командада командада адам бар Бізді yeah. командамызға көп рахмет сол so, командаға рахмет деп жатырмын ғой енді бір дүние бар енді кино бизнес мен жүз пайыз келісемін иә кино бизнес дегеге өйткені өздеріңізге белгілі бағана америка құрама мен мысал қылып жатырмыз ол жақтағы голливуд студиясы бар басқа да студиялар олар яғни осыны бизнеске айналдыра отырып ақшаны көп таба отырып одан кейін барып ұлттық идеологияны ұлттық саясатты бүкіл әлемге насихаттап отыр ғой шындығында енді бізде осы кино саласында телесериал саласында жүрген мамандар мәселен жәке сіз мәселен айгүлек сіз мәке сіздерге ортақ сауал болсыншы жеке осындай комедиялық жеңіл жанрлардан бастап жақсылап тұрып қарынды қампитып бюджетті жинап барып одан кейін барып мынау салаға ақырындап қосымша алып жүруге болмай ма қиын ба бізде мүмкін жоқ тырысуға болады жаңағы айтқандай мамандардың жауапкершілігі деп жатыр ғой біз енді компания ретінде алғанда екеуміз де қазақ тілдіміз тақырып бізге таныс мысалға бірінші түсіргеніміз абай жолы одан кейін ахмет екі тақырыпта қатты таныс та қазақы болмысыңа аналарға обалдық жасау ана тақырыптарға қимайсың бірақ оған қалай тырысасың жаңағы компанияның жанкештілігімен жаңа компанияның жаңағ налогқа кіріп кетуі минусқа қарызға кіріп кетуі деген жанкештілікпен стресс инвесторлар жоқ па мәселе с осы жоқ инвесторлар білмеймін бір бір жерлерде болады бәрі уверено айтады спокойно табасың ана бір кісілерде көмектесеміз деп бүйтіп қолды кетеді содан кейін нақты іске келгенде біз жалпы сөзге жақсы халықпыз ғой өзімізде бар шығармыз кинобизнес деген ол ә, белгілі бір продюсердің атқарушы продюсер, креатив продюсер, режиссер сценарист тағы тағы басқалардың ақша табуы емес Ү -ү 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 өте жақсы өнім жасап оны шетелге шығару ол осыны ұмытпау керек себебі ақша қалай жиналады ол көрермен арқылы жиналады ғой сату арқылы иә вот осы нәрседе бізде кішкене кинобизнес дегенді іыі біздегі іыы көп ақшамен жұмыс істейтін адамдар осыны кейде сияқты жұмыс істеген адамдар білет. Aha. қалай сатылу керек қалай сатылма керек екенін мынандай uh -huh. мәселе бар телевизия ыыы ә, кез келген каналмен кез каналға аутсорсинг болатын болсаң ә, сол сол жерден сериал алып түсіретін болсаң сенде авторлық құқық жоқ яғни сен сата алмайсың оны еша yeah, сен жасап бересің бердің болды сенің ешқандай ол фильмге ол сериалға деген құқығың жоқ uh -huh. сен тек қана бір құқығың бар оны мен жасадым деп қана айта аласың uh -huh. одан басқа еште ә, ақпарат министрлігінен келіп отқан кісіге ә, ә, сұрағым бар да неге осы ә, студияларға біз сияқты студияларға мұрат ағаның студия сияқты студияларға неге ә, ә, мүмкіндік бермеске ыы ә, яғни осындай пайызы авторлықтың осындай пайызы осы студияға тиесілі осындай пайызы каналға тиесілі деген сияқты сосын біз болса оның дистрибуция жасап сатар едік ары қарай өйткені кино бизнес деп айтып жатырмық қой енді бизнес болғаннан кейін біз оны мойындауымыз керек ол бизнес синтездік өнер ғой сондықтан бизнесті кіргізуіміз керек маркетингті кіргізуіміз керек иә жарнама салуымыз керек енді біз бірдеңе түсіріп каналмен келісіп біз осының ішіне осындай бір нәрсені жарнамасын кіргізіп өзіміз инвестиция тартайықшы десек а, оның жарнамасынан түскен ақшаның бәленбай бөлігін каналдың өзі алып қояды екен мхм mm -hmm. ақыры қалмайды каналға бізге сонда сонда дамудың процесі қай жерге дейін келіп тоқтайды қай жерде дамимыз деген мәселе болып тұр да былай дамийын десең дистрибюциямыз жоқ қазақ фильмде әлі күнге дейін дистрибуюция әлі дамыған жоқ миллиондаған фильм шықты дистрибуция бөлімі деген нөл жай ғана таңертең келеді шәйін ішіп кетеді кешке қарай басқа а жеке меншік студиялар сериал түсіріп жатқандар олар шетелге өзінің істеген нәрселерін сата алмайды мм hmm. ол өйткені каналға тиесілі енді құқығы жоқ қой өйткені әр сериядан hmm. 5 миллион мысалы әр серия 5 hmm. миллион 10, 10 миллион болса соны алады соны ғана игере алады болды ол одан ары қарай өзінің дамуы үшін ол сериалды сата алмайды мхм айымгүлге берейікші баршаңызға қайырлы күн аха қосылып тұр сүйлей беріңіз иә yeah. мен ыыы ә, бірнеше мәселені қазір айтып өткім келеді тұжырымдағанда кино саласында жүргеннен кейін сериалдың міне төрт бес жыл болды голливудтық фильмдерді қазақ тіліне дубляждаумен айналысып жатырмыз Үгі. сериалдарды фильмдер түсірумен айналысып жатырмыз мысалы сериалдар жағдайын алып қарасақ ы ә, көп сериалы сериал алсаң бюджетіне кішкене кіру деген бізге ыңғайлырақ ал егер аз аз серияны алсаң ол өте қиын себебі көп серия қанша шамамен көп серия дегенде жиырма кемі жиырма иә жиырма серия алсаң ол объеммен алсаң өйткені он серияға да жиырма серияға да сен тура сол техниканы аласың тура сол операторларды режиссердің тура сол құнға шығады да бірақ қысқа алсаң, қысқа, аз серал ә, сериалдар алсаң ол өте бізге қымбат шығады ал бірақ телеарналардың бізге қойған талабы өте үлкен мысалы сіз айтып жатсыз ғой арба керек не керек ә, айдаладағы ә, бір, бір қалада ғана түсірмейсің оны логистикасы бар ана қалаға апартқызады мына қалағапаадыыы одан кейін оның барлығы бюджетке кірмейді и сен ол сериал, сериалдың өзімен минусқа кіресің де Ө, коммерция жағынан алып қарасаң ол өте қиын өздеріңіз жауап беріп жатсыздар иә телеарнаның уақытын шетелді контентпен бізге ііі ә, кіргіздіріп ә, ә, қоя салу бізге ыңғайлырақ өйткені бюджетке біз ене аламыз деп. -ә. бұл алға қойылған талаптардың дұрыс емес екендігін көрсетіп жатыр сіздер мысалға ыыы ә, сериалдарды көтеру керек бұл бюджетке кішкене ә, айтамыз ғой бороться надо деп yeah, да? қиыз оға, ә қиын соғады дегенмен де біз осыны ұр... жасау керек біз десе жасау керекпіз істеу керекпіз деп біз кішкене ұрсақ сіздер бізге көмектессеңіздер кино саласына жүрген, жүрген адамдардың барлығына біз кішкене бұны алға қарай кішкене жетелей аламыз да ыыы ә, ал сіздер оны былай проблеманы кішкене ә, бұл проблеманың шешімі шетелдік контентті і ә, қоя салайық бұл эфирге мына эфирді жаба салайық мына уақытты жаба салайық деп оның ол бір жағы иә сіздер ол сериалдарды аласыздар да ы ә, одноголосный двуголосный дубляжбен жасай саласыздар түсінесіздер ма Үм, біз мына жерде өзіміздің көрермендерімізді қалыптастырып жатырмыз да соның арқасында сериалдардың барлығы бір дауысты ер адамның немесе әйел адамның ы дауысымен дубляждалып шыққанның арқасында қазір кинотеатрлық прокатқа шығып ватқан дубляждалған туындылардың барлығы көрермендермен өте қиын қабылданады олар киноға бармай жатып қазір ой біздің дубляждалған кинолардың сапасы өте төмен деп айтады себебі телеарналарда сөйтіп шығып үйреніп қалған сөйтіп көрсетіп үйреніп қалған бұл ыыы ә, тағы да бір қойылған талаптардың дұрыс емес екендігі көрсетіліп жатыр сіздер әр, телеарналарға ә, кино саласындағы әріптестерімізге бізге барлығымызға дұрыс талап дұрыс бағдар беріп жатсаңыздар көріп отырсыздар барлығы бұны дай, жасауға дайын біз шырылдап жүгіреміз ыыы ғани мырза өтірік айтпас иә голливудтық фильмдерді қазақ тіліне дубляждау біз 11 бір жыл болы ыыы дубляждап жатырмыз қазір шамамен қырық фильм дубляждалды бұл фильмдерді сіздер қазақстанға кіргізбейміз деп айта алмайсыздар өйткені сіз өз балаңызға эльзаны көрме ә, не болмаса ә, дамбоны көрме сүйікті персонаждары кейіпкерлеріңді көрме деп айта алмайсыз <голдан> бірақ біз өз жағымыздан оны қазақшалап қазақша көр қазақша үйрен қазақша таны ол кейіпкерлерді деп айта аламыз соған үйрете аламыз қазір бұл қолға алынып жатыр жақсы біз дәл қазір тамаша одан кейін жалғастырамыз осы тақырыпты экранға қараңыздар кинотеатрға келіп отандық туынды қарай қояйын десең дені комедия тіпті таңдауға мүмкіндігің жоқ бізге сапалы экшн фильмдер триллер тарихи кинокартиналар ауадай қажет бірақ біздегі кинокомпаниялар мұндай тәуекелге баруға қорқады ал олардың мұндай шешімдерін киносыншылар аудиторияның сұранысымен байланыстырады әйтеуір бәрі сүттен нақ судан таза иә yeah, кинотеатрдағы ахуал осы соңғы жылдары комедиядан әрі салмай алмай жүрміз тарихи фильмдер де жоқ емес бірақ көрермен арасында туындыны көрмек түгілі атында естімегендері бар ә, киноның сапасына көңіліңіз тола ма біздегі кинолардың енді жүз деп айтуға болмай. жай қарауға жарайды <laughs> жақсы онда тағы да бір сұрақ қазақ хандығы деген фильм сериал түсірілді қарадыңыз ба жоқ қараған жоқ ол жағын білмеймін бірақ ондай бір андай тарихи бір нәрсе деп сұхбат беретін дәрежеде емеспін шынымды айтайын маған өзіме өте жеңіл кинолар ұнайды комедиялар okay. тек қана соны ғана қараймын экшн ғой экшн ма қазақтар сондай фильм түсірсе қарайды мее қараймыз ғой ғарай, әрине да? ал көк жәшіктен не көріп жүрміз заманауи сериалдар махаббат дастаны тағысын тағы сюжеттері ұқсас санаулы актер азғантай ғана бюджет киносыншылар да бұл үрдістің белең алғанына алаңдаулы түсірілімді қоя тұралық өзекті мәселенің бірі тілге тіреледі өткен жылдың ақпанында ұлттық киноны қолдау мемлекеттік орталығы пичинг өнткізді. сол пичингке қатысқан 88 жобаның ең көп дегенде жеті сегізі ғана қазақ тілінде қорғалған және авторлардың өзі болашақ фильмдер туралы стилі формасы мынаған мазмұны кейіпкері анаған ұқсайды деп белгілі шетелдік фильмдерді атап жатқанын көрдік демек жанр тұрмақ тәуір идея ұсынуға әлі қауқарымыз жетпей жатқан сияқты таяқтың екі ұшы бар демекші барлық мәселе толық айтылған сияқты ғани ә! ыыы жауап бере беріңіз жалғастырайық жаңағы жалпы бізде мынау қазақ тілді контентті көбейтуге бір үлкен бір құлшынысымыз бар себебі кинотеатрларға енді біз былай енді межесін бөліп алдық қой телесериал немесе кинотеатрлар кинотеатрларға қазір көптеп қазақ тілді ыыыы қазақ тілді киноконтентті көруге адам көп келеді сондықтан да біздің ең бірінші қадамымыз ол әрине бір әлемде болып жатқан геополитикалық саясатқа да байланысты емес жалпы өзіміздің біртіндеп келе жатқан қадамымыз өте баяу Ол, мүмкін кейбір жерде баяу мүмкін себебі біздің ең бірінші мақсатымыз мәдениет және спорт министрі ретінде арнайы заңнамадағы заңнаманы жетілдіріп жағдай жасау соның бірі біз биыл ә, арнайы мемлекет тарапынан дубляж қазақ тіліне дубляжланатын фильмдерді нормасын енгіздік заңға ендігі кезекте біз голливудтық үш фильмді дубляж жасап жатырмыз аватар бірінші і дубляж бітті қазақстанда кинотеатрларда көрсетіліп жатыр келесі фильм сол қара пантера ваканда ә, мәңгілікке деген фильмді қазақ тілінде дубляждап жатырмыз Құхұ. ал алдағы уақытта аватар екінші барымыз күтіп отырған фильм қазақ тілінде шығатын болады он алтыншы желтоқсан күні ә, және де тағы да бір фильміміз бар ол бірақ құпия болып тұр сонымен қатар біз қазақ тілді мына қазақстанда жеке кинокомпания түсірген басқа тілдегі фильмдерді қазақ тіліне дубляждауды қолға алдық себебі ыыы иә мысалға кейбір фильмдер басқа тілде де түсірілуі мүмкін орыс тілінде мысалы елу пайыздан асып кетуі мүмкін ал жалпы фильмді көруге адамдар құлшыныспен келеді ғой қазақ тілінде нақты болсыншы деп соғанда бізде арнайы бір қолдау көрсетіп жатырмыз ал егер мынау сюжетке келетін болсақ жалпы сюжеттің арасында ұлттық киноорталығының ыыы эксперттік жаңағы жиыны болып жатқан еді Үгі. ә, дәл дұрыс айтты себебі қазақ тілді сценарийлер өте аз келіп түседі негізінде ол басқа тілде келіп түседі орыс тілінде былай айтқан кезде иә yeah. былтыр қатысқан бүкіл не комиссия мүшелерің бәрі орысша орыс тілінде болды жалғыз өзы қазақша сөйлеп с өзінң айтқанын өзі түсініп қайтқан түсін былтыр енді биыл кішкене yeah. қазақ мамандардостыиә биыл ғана қосты иә сонда тәуелсіздік алғанымызға отыз жылдың құрметіне қазақ мамандар қосылыңыздар деді д осы орайда ғани мырзаға сұрақ та сіздер іыы тағы да мына талапқа келіп тірелеміз қазақ тіл, қазақстанда шығарылған өнімдерді қазақ тіліне дубляждау yeah, yeah. өте қызық естіетінголливудтық <reparir> <reparir> ұл, ұл, фильмдер біз оларға талап қоя алмаймыз қазақ тілінде түсір деп бірақ неліктен не мысалы коммерциялық кино деп жатсыздар ол жақсы ол өте керемет иә қоянбаев мырзаға айтып жатырмыз рахмет олар бір деңгейде жасап жатыр бірақ бұлардың барлығы өз ақшасына болғаннан кейін сіздер оларға ештеңе айта алмайсыздар бірақ бұлардың барлығы орысша түсіріліп ыыы ә, кинотеатрлық прокатқа да телеарналарға да орысша барып жатқаны өте өкінішті шын мәнінде бұл тілдің мәселесі ыыі ә, бірінші орында қазір отыз ә, жыл тәуелсіздігіміз бар тіл мәселсіубяуөзіңіз елдегі фильмдер мысалға олар жаңа айтып өткендей жеке кинокомпаниялар түсірген фильмдерді премьерасы әлі өтпеген фильмдерді дубляждаймыз яғни мысалға ыыы талабы өзім қазақ тілінде көргім келеді толықтай нұсқасын қазақ тіліндегі залға барамын немесе жарайды басқа тілде болсын сол залға барам. яғни біз та, ә, сұранысын ә, көрерменнің қамтамасыз етеміз қазақ кино телесериалының тілін құдай аясын дейді неге айтылған сөз әдебиет пен кино қаншалықты жақын қаншалықты алыс жарнамадан кейін жалғастырамыз бізбен бірге болыңыз мысалы тарихи киноларда бізде өкінішке орай ә, тіл мәселесі ақсап тұрған сияқты негізі бір нәрсені есте сақтау керек кино ол визуалды өнер біз бір арба таба алмай жатырмыз да ә, сапа жағынан сонымен бәсекелесеміз қоса кетсем жалпы ә, қазақ тілінде мықты жазатын сценарист мамандар аз ал экшнды фантастиканы тарих, триллерді тарих. тарихи дүниені компания өз есебінен ешқашан түсіре алмайды бұрын бұл компания сериал түсірмеге телехикаямен айналыспаған болатын болса сіз пичингке жіберілмейсіз ағылшынша орысша дубляжға қойып негізгі қазақша қойып шығармасқа енді көрерменде кезек сондықтан да бәріміз отырып алып біз әңгіме айтамыз сериалдарда Құрға үлгөреміз осы мұғалімнің бір шәрім ақтық демін біткенше бойдақ болып жүресің бір жарым меске қандай мен таңдаймын ол деген отыздың екеуіне келді Шарбасы бітті оның қалыңдық іздеп жүр мойныңда ипотека кредит бар ма күйеуге дайын тұрған жігітіңіз бәрін тастап маған кетер маған қалды жүрген әйел соған бала таппайды сұлу емес пе қайдағы ұлтұркиған қапқа мұрын тән киім тигемін күр жуамын а ол қыз бізге мамамның қойған аты қапиялы періште біздің күйеу жігіт бұдан былай мені әке деп ата тәртіпті тәрбиелі қыз біздің бауыржан өмір суп мәдениет туралы не біледі төменгі артқы мәдениет деген сөз жастар бұзылып бара қорқанға қос көрінеді я могу даже вас обнять көп адамдар оны жек көре бастайды адамдарға айтатыны бар ішінде ондайға тектен текке бармайды бала стандартқа сен сәйкес келмедің сен кінәлісің адамдарды сіз көзқарасын өзгерте алмайсыз амаша бәрі тоже оңтүстіктің адамдарымыз барлық елде осындай дүние бар рок деген кезде барлығы о бітті айқайлайды арамызда қара сіздің мына образыңызды көрсем менде өмірге нетіп қуанып кетемін Қазақ фильмге барсаң бір жетім баланың несі сияқты жүресің да жалпы бізде кино жасаушы мамандарда жауапкершілік жетіспейді қазақтың жас жігіттері америкадан ресейден еуропадан небір маңызды анимациялық жобаларда жұмыс істеп жүр жыл сайын бізде ақша бөлінеді бірақ кино жасаймыз деп керісінше көрерменге қиянат жасап жатқан сияқтымыз неге бір ұлттық сусындайтын бір кино осы кезге шықпады ғи, ол сұрақ кімге екенін мен білмеймін бірақ сол сұрақ менде бар ғи. ал ол фильмдерді біз кинотеатрдан көрсетсек өкінішке орай көрермен келмейді бар, себебі түсінбейді сен Ферал жасап бересің болды. бердің болды сенің ешқандай ол фильмге ол сериалға деген құқығың жоқ де құқ сарапқа салар тағы бір мәселе қымбатты көрермен кино өнеріндегі тіл мәселесі телеарналар мен кинотеатрларда беріліп жатқан отандық фильмдердегі қазақ тілінің қалі мүшкіл екенін көрермен біз де бізде кино саласындағы жүрген талай мамандар да жақсы білет көркем кинодағы тілдің қажеттілігі қанша деп дауласа кететіндер де жетерлік жалпы қазақ киносының тілі қандай болуы керек біз осы ә, біздің отандық тілі Ә, әдебиет қалай болып жатыр қазіргі таңда? таңдакрмеер айгөлек барлығымыз айтып жатырмыз бизнес, авторлық кино негізі киноның қай түрі болса да болу керек ол бизнес та болу керек өнерде де болу керек бірақ біз ең басты нәрсені ұмытпауымыз керек та, что кино ол өнер ретінде ең алдымен жаңағы халыққа жету керек деген сияқты енді бұл жерде тіл мәселесі жаңа Ә, тарихи кинолардың жағдайы туралы айтып жатырмыз телесериалдар ә, мысалы тарихи киноларда бізде өкінішке орай ә, тіл мәселесі ақсап тұрған сияқты біз шайбаншақтың ол арманын көзінен бұлбұл ұштырамыз ей оқымысты қасым айттым ғой дүниені кітап оқығандар емес қылыш ұстағандар билейдік деп кітапты көп оқимын деп кетіп жүрме убарлық әскер қамалға шықсын деп пәрмен бер Мухаммед, олай істеуге болмайды неғып тұрсыңдар шығыңдар қамалға е жігіттер мен алдандым еу бәсе бағанан бері не болып жатыре ғеша мараеу қажақтасыңдар шығыңдар еу камераларың қай Адам адамды тығып е қуасың ба сен мен сендерге сеніп жүрсем сендер таза ғой біз заманауи 21 бірінші ғасырда өмір сүріп жатқан тілмен ө, жаңағы кезінде 14 төртінші 15 ғасырда хандық түсі пайда болған кезде ө, тілмен тілдің айырмашылық жермен мен көктей негізі мысалы бірақ біздің ө, жаңағы кино мамандары сол жердегі жаңағы сценаристер болсын редакторлар болсын ө, осы мәселеге көп мән бермей жатады бізде телесериалдар неге бір біріне ұқсайды өйткені тіл, ол жерде тілі бірдей ол жерде кейіпкер жоқ кейіпкер деген ол қалй жаңа жанат айтып жатыр бір кейіпкерді шығару үшін төрт сценарист жұмыс істеген деп бізде жаңа телехикаялар болсын ыыы кез коммерческий фильм коммерческий де бар енді кейіпкер бірақ ана жаңағы тапсырыспен түсірілетін немесе ұлттық бір дүниемізді көрсететін фильмдерде өкінішке орай кейіпкер мүлде көрінбейді неге ол бір кейіпкер ол ең алдымен жаңағы тіл арқылы немесе қандай да бір і актерлық шеберлік арқасында көрерменге жету мүмкін бірақ бізде тілмен ә, жаңағы кино өнерінде жұмыс мүлдем мүлде жасалмайды мүлде деп айтса болады оған дәлел жаңағы мен енді осыдан бір жыл бұрын өзімнің диссертациялық жұмысымды осы тақырыпта қорғаған болатынмын жаңағы заманауи кино өнеріндегі ә, тіл мен экран мәдениеті деген ға. мысалы коммерциялық фильмдерде біз күнделікті қолданып жүрген диалект сөздер қазақ тіліндегі диалект сөздер қандай да бір бей әдеби сөздерді киноға әкеліп жатырмыз мысалы мен ыыы ә, күнделікті өмірде ә, там орысша біз қазір көп ғой уже там че там деген сияқты бір болмайтын нәрселерді біз киноға әкелеміз да өйткені оларды жазатын сценаристердің өзі сол деңгейдегі адамдар демек неге біз қазақ тіліміздегі өзіміздің бай тіліміздегі жаңағы сөздерді ы ә, заманауилап немесе басқа арнаға салу арқылы алып келмейміз біз неге і қазақ тілінің оригинал сөздерін қолданбаймыз орысша айтқнда диалект сөздерді қолданамыз мысалы еңлік енді кино сыншысы ретінде сіз Өзі айтып өтсеңізші жалпы қазақ киносындағы қазақ телесериалдарындағы тіл сіздің көңіліңізден шыға ма Ө, негізі бір нәрсені есте сақтау керек кино ол визуалды өнер яғни ол жерде әдебиетке негізі қатысы жоқ ол жерде ә, драматургия дейді бірақ әдебиет пен драматургия негізі екі бөлек нәрсе сондықтан да оны әдебиетке танып қою өте дұрыс емес нәрсе бірақ ә, тамаша маман бар олорбек нұрғалымұлы ол кісі осы мәселе жөнінде қысы, көптеген нәрсе жазады және ол кісіні өте қатты қолдаймыз ыыы ол кісі негізі акцентті тарихи фильмдерге тарихи сериалдарға қояды ә, негізгі бір мәселе бар адам бір режиссер бір сценарист немесе бір продюсер ыыы ә, тарихи тұлға туралы айтқысы келсе өзі де сол дәрежеге көтерілу керек қой мысалы мұхтар әуезов абай жолын жазған кезде ол кісі қандай интеллектуал еді сол сияқты ә, соған байланысты сондай тамаша шықты бізде қазақтар ә, мен ә, ә, бір екі сериалға қатыстым өндірісіне сол кезде біз үш кітапты аламыз үш мақаланы аламыз и ә, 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 әры қарай сонымен түсіре береміз ол жерде ә, тек қана материалмен материалды өңдейді да ол жерде бір рух дәрежесінде ой дәрежесінде оған мүлде жетпейді сондықтан да ә, егер тіл жағынан ә, минус болып жатса неге визуалды ретінде көрсетпеске ыыы ә, изображение дейміз ғой сөзбен ә, өз, айтылатын нәрсені неге ыыы ә, іс әрекет шара арқылы көрсетпеске ыы осыған неге ә, поэтикаға көңіл бөлмеске деген сұрақ келеді ә, мысалы ә, 90 шы жылдары сұрапыл Сұржекей, сұлтан бейбарыс ыыы ә, отырардың деген тамаша фильмдер шықты ол жерде көбіне ә, сөз айтылмайды біз қазақ деп ешқандай нәрсе басталмайды тек қана кепкердің ә, кейіпкердің ішкі рухани әлемін ол ә, нені сезіп жатыр қайда бара жатыр не болып жатыр деген ә, ә, фильм түсіреді бірақ фильм ол сол ғасыр емес қазіргі өтіп жатқан ыыы әлеммен ы социуммен параллель жасап отырады бұл өте үлкен назар аударатын мәселе ол жерде біз қазақпыз деп жаңғырту емес ы қазіргі социуммен бірге параллель жасап беру өте маңызды сонды көрініс арқылы көрсету дейсіз ғой сіз иә ол әбден мүмкін теориялық, теориялықе қалай істсем болады кітап кітаби жағынан қарап отырсыз да андай практикада негізі олай емес жоқ ыыы қазіргі көрерменнің біз енді сериалдар деп отырмыз сіз сериалдарға қалай визуалдандыр деп талап қоясыз қазіргі біздің Ө, үлкен киноның өзінде мамандарымыз тапшы оларға қалай сіз мынаны визуалдандыр немесе мына аз сөзнің өзі қазақ енді жаңағы сұлтан бейбарыс мысалға иә визуал кино бірақ ол жерде сұлтан бейбарыстың сөздері немен айтылады ғой кадрдан тыс мәтінде айтылады Үхі. мысалы ойлаңыз сол жерде сөздері қазіргі тілмен айтын, жазылса мысалға қалай болар еді иә визуал күшті бірақ ана жерде ол қазіргі қасаң тілмен айтылып қазіргідей акцент жаңағы т ны т деп айтып отырса жаңағы үндесі сақталмай отырса ол быт шығатын еді сондықтан тіл ол бәрібір де үлкен біз, біз қанша оны визуалды дегенмен тіл ол өте үлкен құралдың біреуі осы біз қазіргі сәтте коммерция мен ұлттық құндылықты шатастырып алған жоқпыз ба мәселен қазір енді бағана айтып өткендей ә, сәлем социал медиа бар ғой енді ютуб ютуб ешкімге зі шектеу қойып жатқан жоқ кез келген адам алады да сол жерден көреді ол жерде енді боқтау да жүр калька ә, сөздер де жүр өздері қалай қалайды былай айтқан кездегі жеңіл тілмен ә, қарабайыр тілмен ұрып тұрып түсіре береді былай айтқан кездегі ешқандай бір тілдік норма әдеби норма ештеңе сақталып жатқан жоқ енді соны қазір біз отандық телеарналарға отандық фильмдерге соны алып келіп алған жоқпыз ба біз соны осылай болады екен ғой көрермен көріп жатыр ғой мынаны да көреді деген қағида қалыптасқан негізі қазақ киносында бір О... жаның ашитын бір жер бар да бұл қазақ киносы сапа жағынан жаңағы енді біз қазір көрерменге нетфликс қол қолжетімді басқа коммерциялық голливудтың миллиардтаған миллиондаған долларға түсіріліп жатқан экшндары фантастикасы бәр, визуалдың бәр. бәрін енді алдыңа әкеліп тастаған бүкіл дүниені төрт дүние төрткүл дүниені жаңағы төріңе шығарып тұрғанның бәрімен бәсекелесу керек мм жаңағы жаңағы арба деп жатырмыз ғой біз ана эсененде, мен салыстырады да мысалға есенин сияқты неге түсірмейді біздікілер дейді есенинді көріп отырсам ана жерде отызыншы жылдардағы анау аэроплан ба дельта план бірдеңені ұшырып қойған ол қазір жоқ соны демек жасап соны ұшырған ішіне түсіріп кәдімгідей түсірген біз бір арба таба алмай жатырмыз да самолет тұр ма арба таба алмай жатырмыз оны адамдарбіақ ә, сапа жағынан сонымен бәсекелесеміз иә ал ә, мынау экранға ә, шығатын ә, телеэкранға шығатын дүниелер ютубпен бәсекелеседі жаңағындай шынайылық жағынан әрине енді ол көшенің сөзін қосса ә, жаңағындай боғауыз сөз қосса өмірде көріп жүргеніміздей ол шынайы болып көрінеді шынайылықтың бір эффектісін иллюзиясын береді ал мынандай экранда оның бәрі сүзгіден өтетін болғаннан кейін өмірде біз олай сөйлемейтін болғаннан кейін ол тағы да шынайылық жағынан жеңіледі сонда екі үш есе қиын да мынау қазақтың киносының жағдайы кәдімгідей ііі ә, бәсеке жағынан келген кезде өте қиын мхм сол үшін жаңағындай веб сериалдар оңай жолына көшті ішіне боқтық қосады ішіне калька сөздер қосады ішіне диалект сөздер қосады сонда ол актер да күшті ойнап жатқан секілді өмірді шын, тура сол қалпы көшірген сияқты сондай бір әсер береді Ал енді оның қалай күресу керек деген кезде оған жауап берді. Жұмыс істеді ғой, осы Біздің компанияда бізде сценарист болып табады. Осы осы редакторлар хабарласқанда ол кісіге хабарластық телефон алмады деді әйтпесе келу керек еді мен yeah. шақыратын шығар деп ойлағанмын бірақ бұл жерде ә, сапалы саң, айтып жатыр ғой енді біз өзім продакшнға қатысты айтатын болсам бізде мысалға ахмет қалай сапалы шықты нелы көрермен көп жақсы отзыв алды пікір алды ғой соның барлығы не себепті себебі жаңағы бізде сценаристтер мысалы мұрат өз басы әр сериалға елу кітап оқиды ғалымдармен кездеседі бірақ оның барлығы жақсы болғанымен ұзақ уақыт алады да бір жылда біздің компания бір ақ өнім жасап жатыр да ол өз өзін ақтамайтын жалғыз өнімнің ізінде біз үш жылдан бері жүрміз мұрат екеуміз бірінші әуезовті солай жасады мұрай продакшн ғой оның компания екінші ахмет ұлұстазы биыл міржақып басқа біз ешқандай жоба жасап жатқан жоқпыз себебі барымыз анаған салу керек ұзақ ол кітап оқиды ұзақ бірдеңе таңдайды бірдеңе жасату керек там локация көп қылып жазады жаңағы айтып жатыр ғой визуалды өнер визуал көп болу әрине визуал көп болғысы болған дұрыс бірақ ол ақша визуал бол мысалға негізге біздің сериалдар ауызбен айта салады мысалға бір жерге барып едік бардық ана жерде үлкен жарылыс болды деген сияқты бірдеңені ауызбен айтқыза салу ол арзан тұрады ал оны бар бір жерге жару ол жерді табу ол жердің жаңағы логистикасы ол затты жарылатын табу оның барлығы артық бюджет сондықтан да бәріміз отырып алып біз әңгіме айтамыз сериалдарда а неге әң... а бірақ, ахмет ахметте де мынау биыл мыр жақта әсіресе қатты бұзуға тырыстық локация тым көп болды да мысалы мен қатты қиналып кеттім локация жағынан даже кей кезде ақшаңа таппайтын жағдайлар болады ғой қазақстанда локацияны себебі көп ғимараттар сақталмаған бір ғимараттың ішін бір жерден түсіресің сыртын айдалада ай, басқа бір қаладан түсіруің керек өткені өйткені жаңағы пластик терезе басқа ал біз екесе есе үш есе жеңілістеміз ал бізде болашақта мен ойлаймын осылай бара берсе ағыны Та, тіпті қостанайдың өзінде сыртқы бар жүз жыл бұрын болған жаңағы ғимараттардың сырты ішінің бәрі жаңа А қостанайға техника апару сыртын ішін бәрін апару ол оңай дүние емес и қырық адамды командаңды апару соны мен ойлаймын болашақта біздің тарихи кинолар шетел мынау тмд елдеріне бар түрет, барып түсіреді сол жақтқа барып ақша құяды өйткені бізде ешқандай локациялық мүмкіндіктер сақталмаған қаржы жағына кетіп қалдық жаңағы байланысты қанша уақыт жүреміз деп ойлайсыздарқанша уақыт жүресіздер егер осы салада қалай ойлайсыздар біз енді біз енді қазір сериалдан түсірсек те заманауи сериал түсіргіміз келіп қалды және де тарихи сериалдан сериалданкетміе нәтиже ертең бізде тарихи кинолар түсірілмейді ертең ұрпаққа беретін дүние қалмай қалады қазіргі бытовухаға кетіп қаламыз жоқ ендай бір үш жыл демалмай жұмыс істеу әрине мен сізді жүз пайыз екі қол аяғымды көтеріп қолдаймын өйткені сіздерге берілетін сумма анау қаржы өте аз онымен енді үш жыл бойы бір өнімді шығарып ертең ол жетпейді тілге қатысты қоса кетсем жалпы қазақ тілінде мықты жазатын сценарист мамандар аз бюджеттер жалпы қайда кетіп жатыр бізде арнайы графика бар екен көрейікші енді экранға назар салайық Бұл отандық кино жобаларды қаржыландыруға 4,4 миллиард тенге бөлінді. Сонғы үш жылда мемлекет ұлттық кинематографияны қолдау үшін 11 миллиард тенгеден астам қаражат бөлген. Бұл қаражатқа 48 фильм, оның ішінде 20 көркем, 12 директі, 3, 3 анимациялық және 13 дебюттік фильм түсірілді бөлінген сома 23 миллион ақш долларына тең ал 2007 жылы шетелдіктер түсірген 300 спартандық фильміне 70 миллион доллардан астам қаражат жұмсалған ал марвелдің кек алушылар кинотуындысын түсіруге 400 миллион доллар бөлінген айырмашылығын бағамдай беріңіз жо жаң тілге қатысты айтып кеттіңіз ғой yeah. мысалға бізде мықты жазушылар бар ыы ә, ақындар бар иә бәрібір енді қазақы бір жаңа нені сақтаған сол мамандарды сценарист қылып әкелу үшін сен жақсы бюджет алуың керек қой ұларбек ағамыз енді біздің мұраттың жанында жүріп өзіміз ағамыз болған соң келістіріп ол кісінің де бір арзан неге келістіріп неғылып айтамыз ол кісі жаны ашығасың көмектесіп жатыр yeah. бірақ ол кісі де қашанғы аз бюджетке бізге сценарий жазады мысалы ойлаңыздаршы бізде фантастика бізде ужас бізде өзге де бір трейлерлер бізде де бір мықтылар фильмде неге жауап берейінші осы жерде иә yeah. бұл көп айтылып жүрген нәрсе ақпарат жаңа мен сюжетте мысалы келіспеймін қазақ киногерлері басқа жанрға баруға жүрегі дауаламай жатыр дейді жүрегі yeah. дауаламай жатқан жоқ идеялар көп бірақ мынандай бір қарапайым ғана арифметика қарапайым ғана статистика бар бізде өзі екі жүз елудей ғана ма кинотеатр бар иә бүкіл қазақстан бойынша өз шектеулі ғана кинотеатр бар сексен тоғыз кинотеатрымыз бар қазіргі таңда қалғаны соны есептегенде ол лық толып ол керемет жүргеннің өзінде фильм өз өзін ақтау үшін жаңағы жүз мың жүз елу мың доллардың көлемінде ғана түсірілу керек екен мхм бұл қазақстан нарығының заңдылығы сондай мүмкіндігі и сондай иә ол сондай ғана ол ондай ақшаға тек қана комедия ғана түсіріледі ал экшнды фантастиканы триллерді тарихи дүниені компания өз есебінен ешқашан түсіре алмайды ол міндетті түрде шығынға бату деген сөз ондай ақша табылмайды да ал енді мемлекет түсіріп жатыр мемлекет жаңандай тарихи бағытқа не қойып жатыр акцент қойып жатыр алдағы уақытта ойлаймыз басқа жанрларды да солай қаржыландырады деп яғни yani, осындай бір үлкен фм жасау керек сияқты сол жерден ақы төлеп көріп алатындай мысалы ауыл адамдары кинотеатр жоқ адамдар ол мына жақта кинотеатрда не болып жатқанын білмейі иә қалаға сол мың жарым теңгеге ма қойып қойса сатып алып бір платформа IT және мамандар бар ғой бір электронды платформа жасау керек сияқты кешірім өтінеін әріптестер осы жерде қосып өтейінші бұрын соңды болған жағдай емес ол қазір де болып жатыр мемлекетке шын қарсылығымыз жоқ сіздерге үлкен үлкен алғыс рахмет сіздер қазір атсалысып салысып жан жақты қарастырып жатрсыздар өзім білемін де екі жылдың ішіне міне голливудтық фильмдерді дубляждауға өте үлкен атсалысып жатсыздар ғани сіздерге үлкен рахмет бірақ қазір бұл біздің мақсатымыз бір бірімізді есту иә ыіі маркетинг деп жатсыз дос мұқасанды міне біз шығардық ыыы ә, ұлттық мемлекеттік қолдау орталығымен түсірілген кино министрлік тарапынан қолданылған кино Ә, бірақ маркетингке ешқандай қаражат бөлінген жоқ толыққанды екі апта болды ма екі апта өзіміз жалынып әкімшілікке барып жалынамыз шыны керек мен ә, қазақстан бойынша қазір жалынбаған акиматым қалмаған шығар барлығына шығып болдық ы ә, жарнама да сұрадық ә, платформалардың өзіне де өтініш бұл біздің ұлттық кино қолдайықшы деп ә, бұл тарих бұл мюзикл ә, бұл бірінші жанр көпте ә, үлкен кино деп шын өйстіп жүрміз барлығының есігін қағып өтініш жасап ә, не бесплатно дейміз ғой қаражатын төлемесек те былай бартерға нәрсеге барып мысалғы ақпараттық құралдардың ыыы ә, кейбіреуімен ә, біз оларға тегін ролик түсіріп береміз сіздер біз, біз жайлы тегін жас берсеңіздер бола ма деп осындай өтінішпен жүрміз бұл шыны керек бұл дұрыс емес дүние ғой өйткені ыіі ә, сіздер алдын ала бюджетті қарастырған кезде мысалғы ә, фильмнің үстіне тағы бір отыз пайызындай қосып маркетингке деп берсеңіздер ұлттық кино ой ы ә, тарихи кино болсын коммерциялық кино болсын тағы да басқа жанрлар өте көп барлығын бұл барлығы сіздердің берген ана как подаж дейді ғой қалай біз береміз халыққа солай олар қабылдайды Жанды, жан жақты шулатуға қалай мысалы тарихи кинода да мысалы қаштың өзі қазір ы ә, жақсы түсірілген кино шығар әлі көріп үлгерген көр, жоқпыз бірақ олар қалай шулап жатыр уже айтып жатыр акценттерді жасап жатыр қай жаққа не деп халықтың кішкене андай түйсігінде түртіп жатыр да олар ертең шыққан кезде олар қаражат жинайды қалай да болса да олар жинайды олар алдын ала зарылдап жатыр бізге де солай істеу керек та бұл ә, бұған алдын ала қаражат қойылу керек және түсірілім барысы басталғаннан бастап дайындық барысынан бастап маркетинг жүріп жату керек ал біз оның барлығын түсіріп аламыз да міне тірелген кезде дистрибюцияға келген кезде біз бар барлық есіктерді қаға бастаық hmm. медиа. олар осылай жұмыс жасайды екен оларды, оларды, олардың жетістігі. олардан жаңағы бөлек постоянно бөлек бір адамдар жүреді екен сұрағым бар сізге осы айтпақшыдай ұлттық киноорталығынан ыыы ұтылып ұтып алынған фильмдерді мемлекеттік ыыы налогтан босатуға бола ма егер мемлекеттік налогтан босататын болса сол ақшаның өзін дистрибюцияға жұмсасақ былай нәрсе жетеді өйткені қанша пайыз отыз пайызға дейін жиырма жеті ма сондай пайыз ирмк яғни былай ойлайық жиырма екі пайыз жиырма екі пайыз бес жүз миллион сен сметаң бес жүз миллионға сен фильм алатын болсаң сол бес жүз миллионның жүз бір бәле миллионын сен үкіметке қайтарып беруің керек салық салық қой яғни кино ыыы ақсаңдап тұрған киноны осындай салықтардан алдағы бір 5 жылға хотя бы бүйтіпына салықтан босатуға болмай ма өйткені мораторий иә ондай нәрсе мүмкін бе қазір негізі қарастырылып жатыр ма осы нәрсе енді президент айтты ғой президент шағын және орта кәсіптегі кәсіпкерлерге қазіргі жас мамандарға біздің жас кәсіпкерлерге қолдау көрсету керекпіз мораторий жариялау керекпіз деген енді 2024 мың жиырма жылдың бірінші қаңтарына дейін созылды ғой дәл осы сияқты ұсыныстар бере аласыздар ма сіздер иә yeah, бұл ұсынысты ә, жалпы он тоғызыншы жылы заң қабылданған кезде ұсынған болатын mm -hmm. себебі ә, спецификасы мүлдем бөлек ы ә, сала болып кино mm -hmm. түсіру саласы сондықтан да осыны ескере отырып әрине ос ұсыныстар болды заң жазған кезде алайда бізде заңымыз басқа мемлекеттік органдар және арнайы ұйымдар бар ә, атамекен ұлттық палатасы палатасымен келісіледі ә, сол жерде өкінішке орай жаңағы қолдау таппады себебі егер киноға осындай жеңілдіктер беретін болса преференция дейміз жаңағы yeah. налоговый жаңағы құн салығын алып тастау бойынша ндс ті ол жерде басқа ә, салада ә, бас, жаңағы ауыл шаруашылығы шыға шыға бастайды иә, да. иә бізден де алып тастаңыздар бізде де жаңағы ерекше саламыз Due, деп менің ойыма үлкен бір мемлекеттің біз жалпы санға көп і жалда мен ойлаймын жаңағы алпыс екі мынандай түсіріп жатырмыз демей жақсы іріктелген бәрі біліп отырған бір сәтті шыққан кино бар компанияларға ғана мүмкіндік беріп бір жылына бір екі үш кино түсірсе де жақсы түсіру керек деп ойлаймын топырлатып мың қырық адам сапасыз оның жартысы шығып жатыр жартын ел көріп үлгеріпатыр үл жоқ келесі жылы басқа компания дайындала берсн мүддесі ол жерде яғни нарықты айтамыз ғой рынокты дамыту яғни кім көпшілік бір ы дайындала берсін басқа компания мысалға да сапалы сапаны көрсеткісі не мысалға жақсы кадр ма жоқ жақсы ыыы жақсыайл бұрын істеп жүрген глыба компаниялар алсын ол нәрсені дейміз ғой иә дәл қазір сериалдың әңгімесіне келейікші мемлекеттік немен түсірілетін каналдардың тапсырысымен түсірілетін қазір телеи каналдар мынандай заң қойған яғни бұрын сериал түсірмеген компаниялар пичингке қатыса алмайды Mm -hmm. ол қанша жерден мықты мықты мамандар жина сен әр компаниядан алып келіп сен ол компанияның атынан сериал түсірілмесе ол өмір сериал ол неге печингке қатыса алмайды сонда ол компанияның жолы қай кезде ашылады каналдар ол компания қашан рұқсат береді деген мәселе бі. ол өмірі түсіре алмайды ғой енді деген жо, жоқ он, сияқты ондай, бізді, ондай, ондай жоқ негізі. негізібірақ ә, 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 әрдайым мемлекеттік телеарналарда ол жерде критерий бар яғни жаңадан келе жатқан екі үш компанияғаиәжаңағыда иә мүмкіндік беріледі оларға яғни жаңа айтып ә, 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 отырсыз ғой тәжірибе жинау керек ғы. оны ол бойынша шектеу жоқ негізі сіз қай телеан айтып ат соны шын айтқан кезде біз ға... л сәл кішкене дұрыс емес сәл пәлм мүмкін ақпарат алған шығар бәлкім иә бірақ негізі енді бір мәселе бар бұл жерде яғни пичингдеп айтып жатысыз ғой бізде осы министрліктің ұйымдастыруымен астана медиа шарасы бар ғой ол жерде ашық жабық пичинг болады кез келген продакшн компания өзінің ұсынымдарын сценарийлерін бүкіл республикалық телеарналарға және қатысушыларға ұсына алады және егер де ұнаса сол сол жерде өзінің ары қарай келісімшарт жасауға мүмкіндіктері бар яғни ы сізді естітетін алаңдар бар дегенім ғой мен ағамен келісемін конкурентопообный рынок оны бір өнім жасаған компанияны іріктеп алу керек а то бір компания жасайды сапасыз өнім халықтық болған жоқ ұтқан жоқ жарған жоқ қайтадан сол компанияға келесі жылы беріп соған ұқсас өнімн сапалы контентті жасайтын компанияның өзі де бір тәжірибеге тәжірибе арқылы келіп жатыр ғой олар біреулердің тәжірибесі миллиард тұрмау керек та просто мен айтып атқаным оның бір кішігірім миллионнан жинап келсін миллиард бюджеті бар или болмаса үлкен бюджеті бар сегіз миллион 600 миллионға тәжірибе жинаймын деп алып алу -валу. және де мемлекеттік нәрсе түсіру ол мен келіспеймін екіншіден менің көбінесе айтатыным жаңағы тарихиға енді көңіл бөліватыр ғой mm -hmm. бірақ біз әлі ұлттық нелерімізді түгелдеп алмай тұлғаларымызды экранизациялап алмай жаңағыдай жеке ана жақта бірдеңен ұтып жатыр мына жақт бүкіл мақсатымыз біреуге дәлелдеу да ана жақта бүйтіпватыр мынау әкеліп жатыр қалай бермейміз орыс да тілдерінің көбісі енді авторский түсіреді ғой мындай сүйтіпватыр оларға мен қарсы емеспін олар да өз бақытында жүре берсін бірақ кәдімгідей бір осы бір он жыл тарихи бір ұлттық тұлғамызды түгендеп алайық деп ден қоймасақ енді келесі ұрпақ келесі ұрпақ орыс тілде сөйлейтін ұрпақ оларды түгендеуіне қайбыл да иә ал ол экранизациялап қалу керек бұл көбінесе эксперттік кеңеске яғни сол пичингте отырған эксперттік кеңестегі тұлғаларға сериалдар таңдайтын тұлғаларға бұларға соларға арналған сұрақтан неліктен олар ы ана компания емес мына компанияны таңдап жатыр бұл біріншіден бұл ыыі дистрибюция жағынан бұл сіздерге де қолдау ғой себебі біз ұлттық кино мұны қолдау орталығы арқылы түсірілген фильм жиырма пайызын прокаттан қайтадан қайтарамыз яғни прокатта жақсы болу бұл тек қана біздің ғана қызығушылық емес ол сіздерге де қызығушылық болу керек та жиырма пайыз деген үлкен қаражаттан ол азақша емес оған қайтада тағы оборотқа жіберіп тағы кино түсіруге болады Ө, сол жағында кішкене қарастыру керек сияқты бизнеспен кішкене достассақ жақсы болар еді негізі студиямызда бір топ жас мамандар отыр Бо студенттер болашақ мамандар деп айтайыншы микрофон ұсынайық тыңдайық не айтады қынай менің аты жөнім саясат сағиболады мен шабыт университетінің оқушысымын Ө, ең алдымен сізге бюджет туралы сұрақ қояйын деп осы қазіргі кезде теледидар қарайтын және кинотеатрға баратын адамдардың саны азайып бара соған байланысты неге біздер платформамызды ашып соған бұрынғы және қазіргі фильмдарымызды ағылшынша орысша дубляжға қойып негізгі қазақша қойып шығармасқа сонда дейтін біздер тек қана қазақстанның халқына емес бүкіл әлемге таралады сол фильмдардың барлығы сериалдар да сол мультфильмдердың барлығы солай сол дейтін амал ол бюджетті да көтереді және адамдардыңне көрермендерді де көтереді санын сауал енді министрлікке шығар бұл енді яғни біздің кезіндегі тарихи қаншама фильм көп қой өте көп соларды негізгі арнайы бір платформаға барлығын салмасқа ол телесериалдар болсын фильмдер болсын мультфильмдер болсын анимациялық фильмдер болсын барлығын бірдей иә yeah, ескілерін mm. арзанға бес жүз теңгеден қойып барлық телеарна өздерінің өндірісінде яғни ютуб әлеуметтік желілерінде салынған негізі барлық hmm. мысалы ахмет ұстазы сіз қазақстан ыыы трк акционерлік қоғамның сайтында ашық түрде иә жалпы түрден авторлық құқыққа тіреледі ғой әркім телеарна өзі дайындаған екен өзінің авторлық құқығы бар өзінің ресми сайтында орналасады ал басқа емес үлкен киноны айтып отыр ана мына жерде үлкен киноға жауапты тыңдап айтып кетейін жаңағыдай бізде де қазақ фильмінің өзінің ютуб арнасы бар алайда сұраққа келетін болсақ нақты ол үлкен бір платформа ашу netflix сияқты да ага. а, бұл біз жалпы талқылағанбыз бұл мәселені Netflix ә, компаниясы да келіп ә, мысалға ә, біздермен бірге партнер болайық жаңағы қазақ фильмдерін ә, түсіре бастайық жаңа и ескі фильмдерді өзімізге толтырайық дейді да нені кино несін ыыы сонымен қатар біз өзіміздің де порталымызды ашу жалпы ойда болған бірақ бұл жерде мынандай бір мәселе келеді ә, конкуренттік ә, орта қазіргі таңда бізде қазақстанда бір жалпы көрерменге кең таралған ол қазақстандық ыыы ә, платформа бар BTV деген ыыы одан да біз мықт мықтыған мұ, істеу үшін көп қаражат кетеді Құху. яғни бұл ә, міндетті түрде мемлекеттің қаражатынан болуы керек Ө, бұл ә, шығыны көп мәселе болғандықтан себебі біз оны бив мықтырақ істей алмаймыз нetflиxстең мүлдем оған жете алмаймыз себебі нетфликсте қанша мемлекеттер жаңағы ә, бизнес кіріскен бұл жерге битв де нағыз бизнестің ортасы сондықтан да біз мемлекет бизнеске тағы да бір босқа ақша қаражат тастамау үшін мынау жалпы осы бизнесте жүрген жаңағы бар солардың соларға бірге серіктес болып жұмыс істеуге дұрысырақ өзіміздің фильміміз бар біз оларға жаңағы ыыы қаржылық бір келісім шарт ретінде береміз мысалға біздікілер ивиге салды ғой ивиге салады көп қазақт мего бірақ ол ресейдің платформасын қаржыландырып отыр да себебі одан процент қалдырады ғой салған компания ал процентін сонда біз өз киномызды ресей арқылы көріп отырмыз да ол дұыс қой иә өзіміздіңабұл жерде сұрағыңызға жауап болсынх онлайн платформа ашу өте қымбат өте қымбат ол онлайн платформаны ұстау үшін жүйеде миллиондаған фильм керек бізде ол қазақстандық туындылар да қазір тек қана біздің мемлекет шығарған туындылар олар жетпейді бұнықржа бұны қаржыландырып отыру үшін ол өзінің оборотына шыға алмайды бұл бизнес тұрғыдан алып қарасаңыз бұл ә, ертең багажыңызда көп фильмдер болған кезде әрине бұны ашып салып одан қаражат көзін тауып платформа өзін өзі қаржыландырып отыратындай дү... жағдайға біз әлі жетерміз бірақ қазір бұл фильмдер ә... жан жақты қарастырылып жатыр онлайн кинотеатрларға иви болсын қазір қос шығып жатыр кинопояск болсын шығып жатыр ғой сіздерде ә, көре алмаймыз көрермен ретінде таба алмаймыз деген дүние ондай сұрақ болмау керек себебі бұлар шығып жатыр сіздерге барлық жағдай жасалып жатыр өзіміздің платформа болмаса да ә, жан жақты оны басқа платформаларға шығартып жатыр өйткені қазіргі жағдайда біз қаражат оған ол қаражатты лучше фильмді шығаруға жұмсайық қазір оған қауқарсызбыз ғой әзірге иә көрермені неге онлайн платформаға кіріп біздің контентті көрмей шетелдік контентті көріп бұл көрерменге сұрақ біріншіден екіншіден бұл ә, онлайн платформаға қатысы жоқ дүние біздің контенттің біздің туындылардың мемлек, әлемді контенттермен бәсекелестікке ііі ә, бәсекелестікке бару яғни иә біз олармен қазір конкуренция жасап жатырмыз ғой сол конкуренцияға сай болу ол біздің качество біздің ә, деңгейіміз біздің ә, мамандардың деңгейі сондықтан бұл бізге деген қойылған бір планка шығар біз оған жету керекпіз бұл сұрақ басқаша бұл ы ә, біріншіден көрерменге сұрақ неге сіздер ол, ол киноны таңдайсыздар онда көріңіздер қазақтың киносы шығып жатыр неге көрмейсіздер Ө, мен контент пен сценарий туралы сұрақ қойғым келеді Ө, неге өз ойымды да айтқым келеді Ө, негізінен осы мен жас ұрпақ яғни студент болған соң Ә, маған ертегілер немесе қазақ мифологиялар қатты қызық емес себебі осы уақытқа дейін ә, олар бізге көрсетіліп яғни алдар көсе болсын жез тырнақ көрсетіліп келді біз оларды басқа көзқараспен қабылдаймыз себебі бізге оны дұрыс жеткізе алмады менің осы ең басты сұрақ қойғым келеді осы қазақ мифологиясы немесе ертегілеріне сүйеніп бір өзіміздің жеке кейіпкерлерімізді неге салмасқа және де оларды тек осы бұрынғы ертегілермен ғана құрастыра қоймай заманауи яғни жастарға сай мысалы человек паук сияқты кішкентай балалар оны қатты жақсы көреді ғой сол секілді оларға яғни кумир ретінде бола алатындай кейіпкерлер қажет деп ойлаймын өйткені олар кішкентай балалар көре алады ә, және де яғни қызықтырады сол арқылы олар бірін бірімен тайталасып яғни сол секілді болғысы келеді деп ойлаймын ең басты сұрақ осы жаңа кейіпкерлер мен сценарийларды осы дұрыс жазу қашан яғни іске асады деген сұрақ қазақ киносының қазіргі батырлары жоқ қой расымен де иә ол енді паукты батыр қылып отырқан не ол ол маркетингтің күші yeah, yeah. ол бәрімізге өткізіп санамызға сіңіріп mm -hmm. ұмыта алмайтындай киім болып алдымыздан шығады кружка болып <laughs> ішейін деп ватсақ алдымыздан шығады тамақ болып кәмпит болып шығады ол неге ол соның күші бізде айтып жатыр ғой дистрибуцияға маркетингқа ақша жетпей қалады соңында киноны әйтеуір әрең әлі, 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 бітіреміз соңында жарнамасына жетпей қалады сонда біздің батырларымыз өтпей қалады м бізде де шыққан сол жестырнақтар неге қабылдай алмай отырсыңдар себебі ол бүкіл жерден санаңды ұрғылап ан жоқ ал ана жерден анау келіп санаңды ұрғылай берген кезде қабылдайсың сен е, қабылдайсың? Дегіп, бұл нәрсеге жауап бұл қазір істелініп жатыр алдағы бір алла қаласа жеті сегіз айда көресің сондай кейіпкерлерді нелерді қазір қолға алынып менің естуімше біраз студиялар осындай нәрсемен айналысып қазақ мифологиясының ә, жаңа бейнесін жасау үшін жұмыс жасапватыр өте және жаңағы марвелмен бәсекелесе алмайды ғой енді сол оны түсіну біз қазір өзіміздің масштабымызды өзіміз түсінуіміз керек керек тек қана шамамызды шамамызды білуіміз керек дейсіз ғой иә иәиә жыл ғана емес ол басқа да нәрселер қосымша жәкең отыр ғой бізде қазіргі уақытта балаларға арналған контент жалпы ютубтан болсын балапан телеарнасы болсын анимация бойынша біз алдағы уақытта міндетті түрде тағы да ауқымды тақырып қозғаймыз сол кезде қосымша тағы да айта жатармыз иә тағы сұрақ бар ма платформаға байланысты сұрақтар және жауаптар жауаптарды естідік бірақ енді сол қазақша фильмді іздеген кезде қазақ тілінде жоқ қой мысалы да ұлы дала таңы деген фильм маған қатты өзіме бір тыныспен қарадым ол кинотеатрға мен ек, екі үш рет барып келдім сол киноға бірақ енді ыыы ә, достарыма көрсетейін десем желіде қазақша жоқ ылғи да орысша неге неге ол орысша неге қазақша емес қазақша ә, неге қазақша шыққан жоқ деген сұрақ туындайды одан кейін ыыы тағы да көптеген сондай фильмдер бар Ө, қазақша шықпаған яғни түпнұсқа кинотеатрларда түпнұсқа қазақша көрдім бірақ ыыы ә, желіде ғаламторда ол ыыы орысша шығады ығида орысша сайттарда шығады бұл нақты сұрақ и дұрыс неге неге дейінші мен аса көп кино көрмеймін дегенмен де неге деп сұрақ қояйыншы ұлы дала фильмі әрине ол барлық өзімізде көптен күткен фильм болды қазақ тілінде шықты кинотеатрларға ал егер YouTube жаңағы outub желісіне келетін болсақ ол жерде менің ойымша көбінесе қазақ тілі және орыс тілді және ағылшын тілі тизелері бар бірақ толық фильм түскен жоқ әлі қазақ? бірақ алдағы уақытта шығады платформаға міндетті түрде қазақ тілінде шығаруға тырысамыз ал қалған фильмдер болатын болса егер мемлекеттік қаражатына түсірілген болса олардың барлығы қазақ тілінде шығады және де платформада қазақ тілінде тұр тек қана мынандай несі бар ғой функциясы тілді таңдау сол жердің ғана қазақ тілін таңдау керек кино өнері бұл тек фильмдер өндірісі емес сонымен бірге оның насихаты да танымал продюсерлер тарихи мұраларымыздан сыр шертер сериалдардың көп екенін тілге тиек етті бірақ олардың көпшілікке насихаты жетпей жүргеніне жан ашиды жарнама деген қалай жарнама деген міндетті түрде көз алдызға елестетіп қалғанбыз қызыл жасыл көкте эфирден көрсетіп немесе instagram инстаграмнан бір. жарнама деген міне екеуміздің ортамыздағы дүние Мен насихат деген біз журналистер сен мен біздердің кінәміз деп айтуға болады бұны осы қоғамда жүрген насихаттап жүрген азаматтар қыздар мен жігіттермен болу керек деп ойлаймыно ал комедияның майын ішіп жілігін шаққан азаматтар қазақстанда кино индустрия енді ғана дами бастады деген пікірде түсіріле берсің артық қылмайды халыққа күлген ал жалпы отандық кино туындылардың дамуын қалай бағалайсыз енді басталып жатыр енді басталып жатыр қазір бағалауға келмейді бұның бәрі әлі тәжірибе мұнда да екі үшті пікір коммерция жайлаған фильмдерде ешқандай түйіткіл жоқ алайда авторлық туындылар көпке көп ұсыныла бермейді тіпті телеарна мен кинотеатрда көрсетілімге шықса да көрермені саусақпен санарлық қана екіншіден жас таланттарға да лайықты көңіл бөлінбейтін көрінеді қазақта бір керемет сөз бар құдай қаласа бұйыртса алдағы жоспарда бәрі бар соған сенейік ең бастысы иә бұйырса барлығы жақсы болады дейік бірақ дегенмен де бір көңіліңе тиетін дүние бар өзімізден шыққан фильмдер бірінші орысша тах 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 деп шығып тұрады да дайын болып қазақшасын күтеміз неге деген сауал туындайды тағы да келіп осы бір сауал келе береді өйткені бірінші қазақша барлығы дайын болып тұрса кейін барып ағылшынға аударылып жатыр орысшаға аударылып жатыр десе мен сенер едім дұрыс қой мен ойлаймын қазақ көрермендеріне бұл жерде не тастау керек үндеу сол кісілер іздесін сол кісілер барсын қақсын әлеуметтік желіде сұрасын министрлікте белгілеп тұрып шырылдасын кинотеатрға бірақ бізде кейде сөзге келгенде шешеміз да істе жоқпыз мысалы қазақша кинолар шығады үш адам бес адамнан кинотеатр толтырмайтын жағдай болып қалады қазақшасына барсын біз қазақшасын іздейік қазақша сөйлейік қазақша бүкіл жерге неге қазақшасы жоқ деп тоқылдатайық жазайық сол кезде мүмкін жауап қатар сұранысқа қарай мүмкін жаңағы не болар ұсыныста болып қалар деп ойлаймын қазақша сөйлейтін жастар көбейіп келе жатыр жалпы тілдік орта түбегейлі өзгерді қазақ тілін білетін өзге ұлт өкілдері де аз емес соған сәйкес қазақша фильмдерге әндерге және басқа да өнімдерге деген сұраныс жоғары мұның бәрі қазақ тілінің қолдану аясы жылдан жылға кеңейіп келе жатқанын көрсетеді сондықтан алаңдауға еш негіз жоқ қазақ тілін пайдаланып саяси ойында жүргізудің қажеті жоқ осындай теріс түсініктер кейбір елдерді қасіретке ұшыратты мемлекет қазақ тілін қолдау үшін тиісті шаралар қолданып жатыр бұл бағыттағы жұмысты жалғастыра береміз қазақстан республикасының президенті қасым жомарт тоқаев енді киноны түсінбейтін кинодан алшақ жүрген кейбір адамдар енді бізде ұлттық кино деген түсінік қалыптаспаған ұлттық кино жоқ дегенде пікірлер айтылады жалпы бағдарламаның түйін қояйық ортақ сауал болсын ұлттық кино деген жалпы ол не оны қалай қалыптастырамыз мәке сіздің пікіріңіз енді заң биылғы нұсқасын көрген жоқ бұрынғы нұсқасында ұлттық кино деген осы жетпіс пайыз мамандары қазақстанды қамтыса ұлттық кино деп біз заң бойынша баға бердік яғни ол жерде мазмұн емес жалпы түсірілім формасына байланысты болды ага. ал енді былай қалай рухани жағынан сұраған кезде оның жауабын білмеймін енді Қица? ол ы жаңа айтып отырмын ғой бізде мына буын жалғастығы болмай қалды да біз жан жаққа қарап кеттік шынымен де ыыы анаған еліктеп мынаған еліктеп біреуміз ақштың фильміне ұқсағымыз келеді біреуміз еуропаның фильміне ұқсағымыз келеді енді кореяға yeah. еліктей бастады деген сияқты ыыы ол білмеймін оны жасайтын адамдардың өзі ұлттық адамдар болу керек солай болмаса ол ұлттық кино шықпайды жақсы айсале ханым іштен іштен шығатын дүние оны бір формулаға сала алмайсыз мхм бағдарлама түйіні әрі ұлттық кино енді ұлттық кино деген ә, біз ұлт ретінде біздің негізгі жаңағы нелеріміз критерийлерыміз бар ғой солар yeah. не соларға жауап беретін ол әрине тіл жаңағы дін салт дәстүр деген нәрселер бәрі бізде бар ғой ешкім жоққа шығармаған Үхым. бір киноларды қазақ тілінде қабылдамайды мысал бір болды ғой қыз жібек а бір қозы көрпеш баян сұлу ма бір фильм шығып екі екі саннан кейін сериал көрсетпей тастады иә демек сол жерде бір тіл жағынан ба үн жағынан ба бірдеңе үйлеспей тұрды ана қозы көрпешке үйлеспейді қозы көрпеште осы жиырма бірінші ғасырда біздің көшемізде кетіп бара жатқан сияқты елес берген ғой иә қандай фурор тудырды да шулады содан кейін министрлік араласты ма білмеймін тоқтатып тастады отыз бірінші арна сондай сияқты демек бізде әлі бір жойылып кетпеген бір төшкілеріміз бар ұлттық бір бір нейрондарымыз бар деп ойлаймын тірі қалған әрбір адамда сол нейрондарды баса алатындай бір бірдеңесі болу керек фильмде жақсы бүгінгі бағдарламаға түйін бүгінгі бағдарламаға түйінім енді осылай ақырында бұйырса болады деді ғой бұйырса бәрі жақсы болсын бұйырса соған сенейік иә құдай қаласа ыыы енді түйін ретінде айтайын енді бізде қазақ телевизиясы халақ қазақ телесериалы ыыы бұған дейін болған болады және бұған дейін кейін де болады деген сенім ғой жалпы иә сол үшін өзіміздің тарихымыз өзіміздің салт дәстүріміз өзіміздің мәдениеміз тек қана ыыы әріптестер айтқанай елімізде ғана емес шетелде де насихаттала берсін соған ат жұмыс жасайық өте жақсы ғани мырза бүгінгі біздің осында отырған әріптестеріміздің пікірлерін тыңдап міндетті түрде біз оны мынау ә, заңға реттеу ретінде енгіземіз және де себебі бұл ыы ә, пікірлер нағыз практикада ә, көрін, көрінген пікірлер ғой сондықтан да міндетті түрде біз оны тыңдау керекпіз оны жұмысқа қабылдау керекпіз сондықтан да осылай сіздермен кездескеніме өте қуаныштымын ал, ал осында отырған біздің көрермендер болашақ режиссерлар болашақ сценаристер отыр екен анимационщиктер отыр барлықтарыңызға мінекей жағдай жалпы жақсы жасалған қазақ анимация қазақ фильм киностудиясының жанында құрылды биыл бірінші пичинге өтіп 160 алпыс проект келіп түсті осындай дәл сіздер сияқты жастардан сондықтан сіздер де сол өздеріңіздің ойларыңызды қазақ анимацияға немесе қаз, ұлттық кино орталығына ә, жеткізіп ә, ұсыныстарыңызды берсеңіздер бізде кәдімгі бәсекелестік шығады және де осындай жас буын мамандары ә, жас толқын деп айтайықшы мынау ә, жас толқын қазақ киносын көтеретін жас толқын пайда болады деп есептейміз рахмет сізге көп рахмет жәке енді бүгін қарап отырсақ бәріміз сол ұлттық кино деп анимация болсын сериал болсын со сол төңіректе ыіы ішкі күйзелісімізді ішкі өзімізге жетпей тұрған тұстарын айтып жатырмыз менің тілерім ә, жалпы қазақстандағы осы экрандық өнер саласына тапсырыстар мемлекет жағынан көп болсын мемлекет жағынан қолдау болсын бірінші кезек мемлекет жағынан қолдау болмайынша ешнәрсе алдыға жылжымайды сосын ә, екіншіден осы барлықтарына шығармашылық табыстар тілеймін ыіі бізде қазақ анимация қазір құрылды қазақ анимация менікіна қолдау болды осы анимация саласында 10 жыл 20 жыл ә, басқа салаға кетіп қалған мамандар да қайтадан айланып келіп осы жақта жұмыс тауып кірісіп жатыр белшесіп со сияқты ыыы ә, жалпы жаңғы алпыс екі киномыз алты жүз киноға жетсін жыл сайын шығатын деген сияқты сонда бәрімізға да ә, тіл жағынан проблема болмайтындай сәттілік тілеймін рахмет еңлік ыыы ұлттық кино дегенде ыыы ә, негізі менің ойымша ұлттық кино өрде, әр дәуірде әртүрлі кейіпке енеді оның бір ғана бір формуласы жоқ мынау ұлттық кино и осыған бәрі жасау керек деген ұлттық кино ең бірінші кезекте менің ойымша ыыы ә, қазіргі біз ұлт ретінде не бастан кесіп жатырмыз соны экранға дұрыстап көрсету мысалы ыыы ә, жаңа авторлық киноға бір атакалар жасалды ә, олар өздерінің бір қалауларын түсіреді деген сияқты бірақ ондай емес ыыы ә, мысалы әділхан ижановтың ә, оңбағандар ә деген фильмін көрсеңіздер ол алдар көсенің процеспін алып қазіргі заманға салып ә, басқаша ә, көрсеткен яғни сен алдыр көсенің іс қимылын оның ой ойлау ой, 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 ой өрісін білмесең сен ол фильмді түсінбеуі мүмкін алдыр алдыркөсе сияқты екен. сол ә, бір үшін біріншіден өзіміз өзімізді тәрбиелеп ыыы ұлттық кино және өзің ұлт ретінде адам ретінде кім табу өте маңызды ыы сондай ақ ә, тілерім ә, эмоция интеллект ә, бәрі дұрыс бірақ кейде жүректі тыңдайық аз айттық па көп айттық па әйтеуір айттық айтарымыз көп ақ басысы ой қозғау кино ұлттық рухпен суғарылмай ұлтыңыздың бойы түзелмейді сахна мен экранды былапытқа айналдыруға болмайды себебі екеуінің де арғы жағында көрермен яғни халық бар бағыт бізден қадам сізден болсын аман сау болыңыздар өткен жер қайда бассыз ел бағусыз ел қанағатсыздан хан болса қанамаған ел қоймас менің мақсатым дардай шашылған алты алаштың басын байықтыру қара қазақ бір жиналуға баяғыда берінген басын бәйгеге тігіп суырылып шығар кімің бар ту көтерерің жоқ деп түңілме арман тілегіміз бір арнаға тоғысса игілікті болар хақ атқа қонар күн туды аттан сол түні ел тағдыры шешілді ел айырылған күн туды қазақтардың не ойлағаны бар екен қазақтар қол жинап соғысқа дайындалып жатқан көрінеді екі түмен қол жинап осылай қарай шуы жүріп біле. үйренген жау аспаққа жақсы деген бұл майданда қазақтың тағдыры шешіледі жеңілсек борымыз женілсек бағымыз біз өліспей беріспейміз қыр көз алмай қалса мақұл болайық бас қолбасшы екі түмен басынан аяқ жегінуге еі алдым келді біз сертімізде тұрдық сағын сыңдардық жоқытуды лға алатс мәңгі қазақ елі жасасын суп мәдет туралы не біледі төменгі артқы мәдениет деген сөз жастар бұзылып бара жатыр қорыққанға қос көрінеді жеаан көп адамдар оны жек көре бастайды адамдарға айтатыны бар ішінде ондайға тектен текке бармайды бала стандартқа сен сәйкес келмедің сен кінәлісің адамдарды сіз көзқарасын өзгерте алмайсыз тамаша б тоже оңтүстіктің адамдарымыз барлық елде осындай дүние бар рок деген кезде барлығы о сіздің образыңызды көрсем менде өмірге нетіп қуанып кетемін